Ассаламу алейкум. Ояна салып хабарды қосқан көрермен, эфирде оян, таңғы хабары. Я ертілеуін береді, ерте тұрып қамданса деп, ерте тұрып экран алдына жайғасқан көрермен, қайырлы таң. Бүгін қасиетті жұма, тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Ойланып қалдың ба? Я, құрметті көрермен, әдеттегіде кім қалай оянды екен біліп алайықшы. Бүгін Илон Маск бірнеше айдан бері жыр болған әлемдегі ең ірі әлеуметтік желілердің бірі Twitter-ді 44 миллиард долларға сатып алып оянды. Миллиардер компанияға көшіп жатқан видеосын Twitter-дегі парақшасына бөлісті. Ол өзінің қол жуғышты кеңсеге кіргізіп бара жатқан сәттің кадрларын жариялады. Сонымен қатар Маск әлеуметтік желідегі парақшасындағы қолтаңбаны Chief Tweet деп өзгертті. Илон Маск енді қандай логинмен жүретін өзі білет, өзінің әлеуметтік желісі. Сонымен қатар бүгін қазақстандық спортшы қыз Египеттегі үстел теннисі турнирінің жеңімпазы атанып оянды. Сарвиноз Миркадирова халықаралық турнирдің алтын медалін жеңіп алды. Қыздар арасындағы жарысқа 37 спортшы қатысқан. Сарвиноз кіші топта 2 рет жеңіске жетті. Финалда неміс спортшысы Джозефина Найманға қарсы ойнап, 3-2 есебімен ұтты. Мұндай жаңалықтарды естіген сайын қуанамыз, тілекші боламыз. Қазақстан туын, есімін атауын, халықаралық ареналарда дәл осылай көк туды желбіретіп жүрген спортшыларға үлкен алғыс және алдағы бәсекелерде сәттілік тілейміз. Сонымен қатар бүгін бір қатар журналистің жүрегі дүрсілдеп оянған шығар. Өйткені бүгін Үркер 2022 сыйлығының жеңімпаздары анықталып марапатталатын күн. Бұл байқау газет, журнал, радио, ақпараттық агенттіктер арасында ұйымдастырылады. Биыл 13 номинация бойынша өткізіліп жатыр. Оның ішінде медиа саласында мұтуға елеулі үлес қосқан көрнекті тұлғалардың құрметіне 3 арнайы сыйлық бар. Яғни Ахмет Байтұрсынов, Шерхан Мұртаза, Батыр Қазыбаев атындағы жүлде де бар. Ендеше әріптестерімізге сәттілік тілейміз. Ал телевизия саласындағы үздіктер тұмар байқауында анықталды. Ондай сәтте не айтушы еді? Қатысушыларға сәттілік, өзімізге жеңіс тілейміз. Енді дәл қазір құрметті көрермен алдағы 3 сағатта көретін қызықтарыңызға қысқаша шолу жасап алайықшы, әрі қарай жалғастырамыз. Незат, өлі, құлағым, әгіршіп. Бір Қазақстанның ішінде әр өңірдің өзіне тән сөйлеу мәнері бар. Егер елдегі көрікті жерлерді аралап, саяхатта шығатын болсаңыз, қазақшадан қазақшаға аударатын, аймақтан аудармашы тауып алыңыз. Үлкен. Үлкен. Мән. Көзге де жаттығу жасау керек, бірақ абай болыңыз. Көздің көруін қалпына келтіруге бола ма? Дәрігердің кеңесі. Астанада Жапон қаптап кетті. Күншығыс елінің тұрғындары біздің елде не істеп жүр? Ояннан көз жазбаңыз. Қызықтың бәрі алда. Не істеп жүр, қандай мақсатпен келді? Алдағы 3 сағатта Оян таңғы хабарының эфирінде куә боласыздар. Құрметті көрермен, 7-ден 10-ға дейін Оян бізбен бірге тікелей эфирде, тікелей байланыста болыңыздар. Жалпы хабар телеарнасы қосылып болсын. Жаңа маусымда сіздерге ұсынған тың бағдарламалар бар. Соның бірі көптің көзайымына айналып үлгерген кавер шоу. Сол кавер шоудан қазір бір үзінді тыңдап, ұйқымызды ашып бір сергіп алайықшы, Мұхтар Ханзаданың орындауында кавер шоуда жаңарды десек болатын шығар. Жалпы кавер шоу хабар арнасы қосулы болсын. Біз ары қарай эфирімізді жалғастырамыз. Бірер күн бұрын Астанада Жапон дауылпашыларының концерті өтті. Оған күн шығыс елінің сыртқы істер министрлігі мұрындық болған. Қала тұрғындары мен қонақтарына Удайко Сай тобы өнерлерін паш етіпті. 2005 жылы Токио университеті студенттерінің ұйымдасуымен құрылған топ 2013 жылдан бастап кәсіби гастрольдік сапарға шығып келеді. Елордадағы шараны әріптесіміз Ердана Ержанұлы баяндап бермек. Көрейік. Ә,
Қайырлы достар, дәл қазір біз Одайко Сай тобының Жапон ұлттық дауылпазшылар командасының концертінің алдындағы дайындықта тұрмыз. Әртүрлі ұлт өкілдері болғандықтан музыка арқылы түсіністі жөн көріп, мен домбыраны алып келдім. Сондықтан қазір бастап сөйлесіп көрейік. Хай, коничива, ватасива, эрдона, тому ушимас. Қайырлы күн, есімім Ердана, хабар арнасының тілшісімін, танысқаныма қуаныштымын. Тоже ерешко нагасимас. Хай, домбыра кейтеймас. Домбыра қазақ номинку күні. Сіздерге өзім ойнайтын домбырамда қазақтың ұлттық аспабын ала келдім. Жапонның дауылпазын қазақтың домбырасына қосып, импровизация жасап көрсек қалай? Дайындықтағы өнерпаздардың келісімін ала салып, Құрманғазының балбырауын ойнап бердім. Жігіттер әр қағыстан ырғақ пен күй әуезін дереу меңгеріп алды. Қысқаша дайындалып, тұлпар дүбірін самурайлар мақамын үйлестіріп көрдік. Солай тез тіл табыстық. Әлемнің 25 елінде 2000-нан астам концерт қойып үлгірген жігіттер алдағы уақытта қонақ болып барған елдердің ұлттық аспаптарын концерттік бағдарламасына кіріктіруді жақсы идея деп ескеріп жатты. Бүгінгі концерттен не күтеміз? Жапон дауылпазының бар күш қуатын және жапон флейтасының сазды әуеннен тұратын әртүрлі ырғақтағы шығармаларды ойнаймыз. Содан соң топ мүшелерін әрқайсымен танысып шықтық. Есімім Хидетоши Сай. Дауылпазда да флейтада ойнаймын. Асханыма қуаныштымын. Есімім Кавагучи Ота. 20 жастамын. Жастықтың жалына маздап тұр. Есімім Цузуки Кай. Үлкен дауылпаздың шеберімін. Шиоми Такейтомын. Жапонның нақ самурайымын. Тониши Ацарумын. Жапон дауылпазымен қатар, мұна алтын табақшаларда ойнаймын. Өнерпаздардың уақытын алмай дайындықтарына мұрша бердім. Немене дегенше қонақтардың қарасы қалыңдай бастады. Республика күніне орай өткізілген концерттің төл себебін Жапон елшісі айтып берді. Биыл Жапония мен Қазақстан арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың орнағанына 30 жыл толып отыр. Оған қоса пандемияны да еңсердік деп беруге болады. Сондықтан тамаша бір мерекелік көңіл-күй бойымызды кернеп тұр. Әртіс көйлектерін киіп, өнерпаздар да ортаға шықты. Халықпен амандасты, Жапон дауылпазының делебеңді қоздырар шоуы басталды. Дауылпаз десе, дауылпаз екен. Құтты бір қиян кескі соғыс алдындағы жауынгерлерді жігерлендіріп алатын ұран сияқты. Самурайлардар қаландыратын ырғақтан сайын даланың батырлары да қуаттанады-ау деген ой келді. Аттан деу ғана жетпей тұрғандай. Он шығарманың ішінде ерекше көзге түскен чаппаппа болды. Метал табақшылардан ғана тұратын нөмір көрермендердің қиялын елертіп, бірде бейсбол ойнатса, енді бірде гимнастикалық қойылым айналды. Соңы комедияға ұласты. Ашой деп ұрандау Жапон мәдениетінде ауыр жүкті біріге көтерерде, ұжым болып, ел болып, қиындықты еңсерерде, қанекей, алға, қолдан келеді деген мағынада айтылады. Екі мемлекет арасындағы қарым-қатынастың ары қарай жемісті жалғасуы да, айналадағы қиындықтарға төтеп беруі де бірлік пен достықтың арқасында болады. Қазақ-Жапон ынтымағы жараса берсін деген ниет сезіледі. Сырнайлатып, дабылдатып, концерт соңы өнерпаздармен суретке түсуге аспаптарды ойнап көруге ұласты. Соңында керемет мүмкіндік беріпті, көрермендерге дауылпазбен ойналға. Кез келген концерт солай өтсе. Жалпы Жапон мәдениеті өте терең.
түсінген адамға, дәл осылай ердана сияқты Жапон мәдениетіне қызығатын адамдар болса, концертті іздеп жүріп табады деп ойлаймын. Жалпы Жапония демекші, негізі технология дамыған ел ғой. Мысалы, Тойотаны айтамыз бізде 70-60 дейді ғой. Сол сияқты Тойота соңғы жылдардағы, соңғы уақыттағы әлемде болып жатқан геосаяси жағдайларға байланысты өзінің шешімін айтқан еді. Тойота көршілес Ресей мемлекетінен кетпейді, сол жақта өзінің өнеркәсібін жалғастырады. Ал Ford пен Mercedes-Benz компаниялары Ресейден кетіп жатыр. Америкалық автокөлік өндіруші мен немістің концерні көршілдің компанияларындағы үлесін сатқандарын жариялады. Мысалы, Mercedes-Benz ресейлік еншілес кәсіпорындарындағы акцияларын автодом дилерлік холдингіне сатады. Ал Ford-та бірлескен компаниялардағы 49% үлесін саудаға шығарды. Әзірге белгілі автокөлік өндірушілердің қаршыларына қатысты ресми ақпарат тараған жоқ. Иә, негізі көлік саласы, жалпы автокөлік өндіру саласы жеңіл өнеркәсіп емес. Ертең атын өзгертіп шығара салатын, сондықтан дәл осы дүниені ресейліктерге ауыстыру, орнын толтыру қалай болатын қыз. Қайырлы таң, құрметті көрермен, тікелей эфирде оян таңғы хабары. Тікелей эфирде Құдайберген мен Жұлдыз. Құдайберген, не көріп жатсың? Мен билет қарап жатым. Қайда? Қайда шығын деп жатсың? Шетелге. Негізі әдетте өзің айтшы енді. Шетелге саяхаттауды қай уақытта жоспарлайсыңдар? Дәл осылай жазда ма, әлде алдын ала ертерек осындай уақытта алып қойсыңдар? Маған тікелей қойып жатқан сұрағым ғой, иә? Егер балалармен саяхаттайтын болсақ, әрине алдын ала жоспарланады. Себебі олардың демалыс уақытына тұспа-тұс келу керек. Ал егер өзіме келетін болсам, аяқ асты, егер демалыс күнім 7 күн, 5 күн немесе 10 күн болып тұрса, ол уақытта ешнәрсені жоспарламасам, онда аяқ асты демалып кетуім де ғажап емес. Сондықтан келесі апта, ой, кешім сұрайым, келесі апта мен жұмыс істейді екенмін. Кейінгі аптада бәлкім шетелде демалып жататын шығармын. Жұлдыз Абдукаримова. Сол жерде мен саған сәлем жолдайым, Құдай берген, сәлем деп. Мұны сұраған National Geographic журналында 2023 жылы саяхат тап баруға болатын үздік 25 елдің тізімі жарияланды. Мысалы, мәдени жерлерді аралағын келсе, Италия, Оңтүстік Корея, Египет және Қытайдың Хэнан провинциясына барған дұрыс деп көрсетіпті. Ал мен сияқты әсем табиғатты тамашалағысы келетіндер Шотландия, Словения, Техас және Азор аралдарына барған жөн. Ал шетелде жүріп, шытырман оқиғаларды көргісі келетіндер Жаңа Зеландия, Перу, Мексикаға барса болады. Иә, саяхаттау туралы айтып жатырмыз. Жалпы әуе билеттерін сатып алғанда сәлде болса ақша үнемдеуге де болады. Азаматтық авиация саласындағы кейбір компаниялар әуе билетін арзан бағаға алудың құпияларын жария еткен. Ұшаққа билетті жексенбі күні броньн жасау керек екен. Егер осылай алсаңыз, ішкі рейстерге шамамен 5%-ға, шетелге шығатын болсаңыз 15%-дай үнемдеуге болады. Ал елдің ішінде ұшатын болсаңыз, броньді бір ай бұрын халықаралық рейстерге 6 ай бұрын жасаған дұрыс. Сонда жолаушы 10%-тей ұтады екен. Құдай берген, тағы бір кеңес, ұшатын уақытта сағат 15:00-ге дейін таңдаған дұрыс. Себебі рейс кешігіп, не ұшпайтын жағдайда келесі ұшаққа билет ауыстыруға мүмкіндік мол. Және сәрсенбі күні жолға шықсаңыз тағы да 15% үнемдеп ақшаңыз қалтаңызда қалады. Себебі сенбі, жексенбі, дүйсенбі күндері жолға шығу өте қымбатқа түседі. Жолаушы көп болсын. Иә, менен бір кеңес болсын. Жақында білдім өзімде. Егер де мысалы халықаралық рейстер болса, мысалы Дубайға барғын келсе, қазақстандық ритейлерден қазақстандық авиа билет сатушылардан билет алмаған дұрыс екен. Егер де Дубайға барғын келсе, мысалы Fly Dubai әуе компаниясының сайтынан алған дұрыс екен, арзанырақ шығады. Неге? Өйткені олар Қазақстанға сатады, содан кейін қиын жалпы. Негізі осылай түсіндірген маған. Қай елге барасың,
сол елдің әуе компаниясынан алған дұрыс. Соның сайтына кіріп алған дұрыс дейді білетін адамдар. Жеткізе алдың, рахмет. Ал, құрметті көрермендер, егер де ел ішінде саяхатқа шығатын болсаңыз, әр өңір тұрғындарының сөйлеу мәнерін біле жүрген дұрыс, әр жерде, әр сөзде әр түрлі айтады. Көрекшіш енді. Сәлеметсіз бе? Сәлем бердік. Саламатсыз ба? Байқаған шығарсыздар, иә? Аружан батыстан, Дина оңтүстіктен, мен шығыстан. Біз бүгін әр өңірде қолданылатын диалект сөздер бойынша ойын ойнаймыз. Онда кеттік. Мен қазір бірінші өз өңірімде қолданылатын диалект сөз айтамын. Одан кейін батыстан, оңтүстіктен естіп отырсақ, кезек-кезек не жаңалық? Не хабар? Не жаңалық, иә? Не хабар? Не хабар? Стайка. Ол не? Ол жазда отыратын тапша. Чан. Тапшан? Тапшан. Дінке. Немене ол дінке деген? Анима дінке ұрып кетті ма деген ба? Мен мер жеке жиен ба? Сол ба? Сол ма? Бізде де бар дінке ұрып кетті. Дінке. Жоқ, енді ол енді кішкене. Кәнгі сары қарбыздың сары түрі. Қауын ба? Қауын. Үлкен. Үлкен. Нән. Кішкене. Кішкене. Дай. Қабырға. Қабырға. Жар. Неге жар? Бізде жар деп мысалы. Үйінің жарын тұсығандай, жарымды краскеледім бе деген сияқты. Бізде жар деп. Күшкен қазақ жасығандай осы не? Күрішке. Суғат бізде. Бізде ұрмайды, бізде суғат. Бізде ұрады. Суғады. Әйбәт. Әдемі. Әйбәт. Апай. Апай, мұғалім ба? Мұғалім емес. Әпке? Әпке ба? Е, әпке. Апа дейік бізде. Жастық. Көпшік. Жастық. Неге көпшік? Жұртатын, мекхайтын көпшік. Ал отыратын ол бізде шай көрпе. Кішкентай күніндей. Бірісін жалпы көпшікке отыруға болмайды. Жәрелі батыста көпшікке ұйықтасақ, біз көпшікке шығыста отырамыз, жазыққа ұйықтаймыз. Тосу. Күту. Күту. Бізде тосу деген не деймі, Нина? Бала тосу ма? Бізде тосу деген баланы тосып, сонымыз тосу дейміз. Сарымсақ. Жуа. Чеснокымыз бен сарымсақ. Біздегі сарымсақ кім қалай түсінеді енді, өзімен білесің. Бізде жуа, жуа ауыз, жуа. Жуа. Лук, жуа. Жуа. Бізде чеснок, чеснок. Сарымсақ, сарымсақ. Чеснок, чеснок, мен сарымсақ сөйтіп чеснокты аударысым, аудармасы қой. Жоқ. Жоқ. Бізде сарымсақ ол. Сізде қалай чеснок? Чеснок, чеснок. Теге не? Тегеш. Не ол? Тегене? Оршасы, плейз дезіне. Орша сөйлемейді, сабақ бар ғой, тандай соғым алып келеді ғой, сол кезде біп, мамаларымыз тұзда атады ғой. Тегене үлкен, нән, бақыш айтқанда нән. Сіздерде күнделікті өмірде диалектсіз қолданасыз ба? Бәріміз бірге таза қазақша сөйлейік. Бізбен бірге болыңыздар. Сау болыңыз! Сау болыңыздар! Таза қазақша сөйлейік ке. Негізі мен шілей деген сөзді көп қолданбайтын. Осы Астанаға келіп, Шымкенттік таныстармен сөйлесіп, қазір өте көп деген сияқты термин сөздерді жалпы шілей деп айтатын болыппын. Жұғады ғой. Сынықтан басқасын бәрі жұғады дейді. Иә, құрметті көрермен, дәл сол секілді, дәл қазір енді шілей көзі, көру жүйесі нашарлаған, қабілет нашарлаған адамдар өте көп негізі расымен. Катаракта дейді, көз минус, плюс, жақыннан көрмейді, алыстан көрмейді. Мен өзімнен де көріп отырсыздар. Сол мәселеге кездестім, жолықтым. Сондықтан енді дәл қазір осы маңызды мәселені офтальмолог дәрігер Айдана Жұмабек қызымен талқылап сөйлесекші. Айдана ханым, қайырлы таң. Сізді күтіп отырмыз. Қайырлы таң. Келе ойыңыз. Қош келдіңіз. Отырыңыз.
шүкір. Біз әдетте дәрігерге бүйтіп қобалжып, қорқып кіреміз, сіз студияға қобалжып кіріп тұрсыз ғой. Қалыңыз қалай? Уколдың еш шықпайды екен сізде. Енді тақырыбымызға оралатын болсақ, қазіргі таңда енді көбінде егде жастағы ата-апаларымызда, ата-аналарымызда жиі кездесетін ол диагноз катаракт, сосын глаукома, екеуінің айырмашылығын айтып берсеңіз. Я катаракта және глаукома жиі кездеседі, және өкінішке орай көп адамдар оны шатыстырып отырады. Катаракта ол көз бұршағының ауруы, ол көздің алдыңғы жағында орналасқан. Линза секілді ғой, жаңағы суреттерден көрсетілген болса, хрусталик, немесе қазақша көз бұршағы дейміз. Көз бұршағының бұлыңғырлануын, кез келген бұлыңғырлануын катаракта дейміз. Катарактаны емдеуге болады. Бүгінгі таңда жаңағы заманауи технологиялар арқылы өте жақсы көру өткірлігін алуға болады. Ал глаукома ол көру нервісінің ауруы. Тамырлары, көздің тамырларына әсер етеді ғой, ол? Көздің нервісі дейді, көздің тамырлары бөлек, және көздің нервісі. А, ол бөлек. Көздің нервісінің атрофиясы жүреді, көздің қысымының жоғарылауына байланысты. Ал енді қазіргі кезде күн суытты, одан кейін көздің гигиенасы бар. Күнделікті таңертең оянған кезде көзге бірдеңе тамызу керек па? Оянған кезде көзге міндетті түрде тамызу міндетті емес. Яғни жалпы беттің гигиенасынан кейін көзді сырттан ішке арнайы салфетка немесе ватный диск деп жатамыз. Соны пайдалана отырып сырттан ішке сүрткен дұрыс. Егер сырттан ішке емес, керісінше сүртетін болса, сырттан ішке былай қарай. Иә, дәл солай. Солай сүрткен дұрыс болады. Және көз құрғақтығымен жиі кездеседі бүгінгі таңда. Сол синдроммен, көз құрғақтығы синдроммен жиі жүретін адамдарда жиі көз тамшыларын тамызған дұрыс. Ол неге әкеп соғады, егер көз құрғаса? Мәселен, менің көзім көп құрғайды желден. Сондықтан мен көзіме міндетті түрде ылғалдандырғышты алып жүреміз мен бірге. Көздің сыртында жас қабығы болады. Жас қабығының өзі негізгі үш қабаты болады. Ең сыртқы липидті, ең ішкісі муцинді, және ортасы сулы қабаты. Бұл қабаттар құрғап кеткен жағдайда көзде әртүрлі инфекциондық процестер, яғни конъюнктивит болуы мүмкін. Себебі ол қорғайтын қабаты, ол қорек беретін қабаты. Қорғаған кезде сондай нәрсе болады. Айдана ханым, рахмет, бізге хабарласқан көрермен бар. Қайырлы таң. Алло. Қайырлы таң, эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Маманға сұрағым бар еді. Иә. Окулистқа. Маған окулист маман көзім тексерген кезде бір көзім минус, бір көзім плюс. Яғни тексеру барысында бұл тұқым қуалаушылық, астигматизм деп диагноз қойды. Жалпы бұндай аурулар емделе ме? Рахмет сұрағыңызға. Біріншіден ол тұқым қуалай ма, және оған ем бар ма? Тұқым қолайды. Тұқым қолайтын түрлері де бар, жүре пайда болған түрлері де бар. Астигматизм көбінесе тұқым қолайды. Бір көздің өзінде плюс та минус та болуы мүмкін, немесе керісінше бір көзде плюс, екінші көзде минус болуы мүмкін. Қазіргі таңда оның емдері бар, яғни лазерлік хирургия дейміз, көздің лазерлік коррекциясы, түзету арқылы жөндетуге болады. Бірақ ол үшін бала кезден бастап көзге міндетті түрде көзілдір киіп, және офтальмологтың аппаратты еміне барып тұру керек. Сол кезде көз қызметін бұзбай, жаңағы коррекцияға 18 жастан бастап жүгінуге болады. Мәселен, Айдана ханым, енді менің баламда астигматизм, бірақ тұқымымызда ондай жоқ. Ол қайдан пайда болады? Ол адамдарда скрытый астигматизм дейді, яғни жасырын астигматизм болуы мүмкін. Жасырын астигматизм өмір бойына көрінбеуі де мүмкін. Зиянды емес? Ол шын мәнісінде ол ауру емес. Ол оптикалық системаның жағдайы. Көзді алатын болсақ, бұл фотоаппарат сияқты, яғни оптика. Оптикадан өткен сәуле көздің ішкіне, және көздің экранына дұрыс бармай тұрса, онда көздің функционалдық жағдайы бұзылады. Сол себепті көздің функционалдық жағдайы төмендемеу үшін, көз жалқау болып қалмауы үшін
сон көзілер кейіп жүрі керек. 18 жасқа дейін астигматизм болса, сіздерде онда көзілдірік таққан дұрыс. 18 жасқа толғаннан кейін ота жасатуға болады, лазер. Болады, әркімнің таңдауы бойынша. Және мынандай нәрсені естідім, лазерге менің танысым, лазер жасауға барған кезде оған қыз баласына. Алдымен күйге шығу керек, күйге шыққаннан кейін балалы болу керек, босанғаннан кейін барып, ота жасауға рұқсат деді. Шын мәнісінде бұл миф. Лазерлік коррекция ол көзің ары-қарай өсіп кетуіне әсер етпейді. Босану да мүлдем әсер етпейді. Босанғанға дейін де, босанғаннан кейін де жасауға болады, тек қана жүктілік кезінде жасатуға болмайды. Жүкті әйел адамдарда ол сетчатка дейді, көзің торлғабығы. Торлғабындағы өзгерістер болсағына ол әсер етеді. Егер торлғабындағы өзгерістер болсағына, біз өздігінен босануға рұқсат бермейміз. Ал ешқандай өзгерістер жоқ болса, онда өздігінен болады босануға. Енді біз тұрып көзге бір арнай жаттығулар жасасақ, бар ғой, күнделікті мысалы бізде экран алдында отыратын, немесе көбінде операторлар болсын, бізде төбеде отыратын айызбыда, режиссерларымыз бар, телміре бізге қарап отыратын экранға, ол кісілер бір жерге қарап отырады, сондықтан көздеріне қандай да бір жаттығу болса, көрсетейік. Ортаға шығайық, құрметті көрермен Айдана ханымға, офтальмолог дәрігерге сұрақтарыңыз болса, эфирге хабарласыңыздар, көздің көруін қалай жақсартуға болады Айдана ханыммен. Айдана ханым, ортаға тұрсаңыз. Айдана ханым, мен сияқты көзілдірік кетін адамдарға қандай жаттығу жасаған дұрыс? Қазіме шешіп сайын. Құдай берген енді көрімен ойлап қалмасын, тек қана саған көзілдірік таққан адамдарға деп жалпы барша адамдарға. Барша адамдарға. Жалпы көзілдірік тағып жүретін адамдарға гимнастика жасау арқылы зірененің көрі өткірлігін жақсарту деген бұл қате ұғым. Гимнастика арқылы зірене көрі өткірлігі жақсармайды. Бірақ тек қана көмектесетін жағдай, ол функционалдық бұзылыстар, яғни көзде спазм болса, оны босатуға арналған жаттығулар жасаған дұрыс. Егер спазмды босатпаса, ол минус көбейіп кетеді. Өзіңіз айтқан минус бар ғой, көбейіп кетеді деп жатыр ғой. Егер де осы жаттығуларды жасасақ, қазір сіз көрсететін, ол бір орында қалуы мүмкін, иә? Иә, бір орында қалуы үшін. Егер экранның алдында отыратын болсаңыз, сізге қалам, немесе саусағыңызды ғана пайдаланы сауыңыз болады, саусағыңызға қарап. Жақынға, өзіңізге жақындатасыз, орныңызға дейін, және алысқа созасыз. Жақынға, және алысқа. Осы жаттығу экран алында, және алдыға қарап, алдыға 5-6 метрге қарау керек. 5-6 метрге, арт жаққа. Арт жаққа қарағанда көздің ішінде циллярлы бұлшықеттер болады. Ол циллярлы бұлшықеттер босатылады. Яғни алысқа және ең жақын нүктеге кезек-кезек қарау керек. Кезек-кезек қарау керек. Көзім үшін менде ауырып кетті ғой мені. Максималды түрде алысқа қарағанда абзал болады. Қарау керек. Иә, алысқа. Ең алыс нүктені және ең жақын нүктені тауып алу керек. Және екеуін қатар-қатар кезектесіп қарау. Лай жатқанда циллярлы бұлшықеттерді сілкіп алу керек осылайша. Ал егер олай болмаған жағдайда, спазм болады, спазм, аккомодацияның спазмы болады. Ол жалған минус. Жалған минусты айтып жатады, әртүрлі жарнамалап жатады, тамшылармен және гимнастикамен минусты емдейміз деп. Шын мәнісінде ол жалған минусты емдеу. Шынайы минусты тек қана көзілдірік, линза, немесе лазерлік түзету арқылы жөндетуге болады. Және тағы жаттығулар? Және тағы жаттығулар, тек қана осы жаттығулар, біз дәлелді медицинамен жұмыс жасағандықтан, дәлелді медицина бойынша дәлелі келтірілген, әртүрлі эксперименттердің арқасында дәлелі келтірілген тек қана осы. Нақты түсінікті болу үшін суреттерінде беріп көрсетсек болады, мен қалғанмайын. Сонымен, бұл сүретте не? Бұл сүретте нен көреміз? Бұл сүретте көз деген күрделі орган екенін байқаймыз. Яғни біз көзінің бетінде информация алғанымызбен, біз көзбен қарамаймыз. Шын мәнісінде
мимен қараймыз. Мидың арт жақ бөлігінде көру орталығы бар. Сол арқылы бүкіл суреттерді біз осы жерде көреміз. Яғни мидың ішінде көреміз, былай айтқанда. Келесі сурет. Демек, артқа қарап құласа, көзге зақым тиеді, иә? Егер қан құйылса, және тағы басқа нәрсе болса, әсер етеді. Әсер етеді. Әсер етеді мүмкін. Жақсы, келесі. Мұнда не бейнеленген? Мұнда да дәл сондай сурет белгіленген. Мен көзілдірім жиі болайыншы, мен көзі түкіріп тұрған жоқпын. Аха. Мұнда да дәл сурет, но бөліктер бойынша, және бұдан үлкен бір сурет болса, бөліктерін айту жақсырақ болады. Мұнда мұна суретке келетін болсақ, мұнда көз өзі ғана қосалмайды. Көздің жақсы қызмет ету үшін, мұйда жақсы қызмет ету керек. Қылылық болмау үшін, мұйдың қызметі дұрыс болу керек. Және көздің айналасында бұлшықеттер бар, олардың қызметі дұрыс болу керек. Және көріп тұрғаныңыздарыңыздай, көздің бұл оптика, алдыңғы сындыру күші, ар жағында көз бұршағы бар, қарашықтың артында катаракта қалып келетін. Көзің ішінде шыны тәріздеріне, және арт жағында бұл көру нервісі. Глаукома кезінде көру нервісі атрофияланады. Мұны қалпына келу өкінішке орай әлемде әлі ойлап табылған жоқ. А катарактаны алып тастаудың өте көп тәсілдері бар, және линзалардың да түр-түрі бар. Мүлдем өмір бойы көзілер кеймейтіндей түрлері, немесе алысқа көру өткілігін қалдырып, жақынға плюс қалдыруға болады. Түсінікті болу үшін жаңағы катаракты дегенімізді алатын хрусталик қайсы көрсетсеңіз? Ол мына қарашықтың артындағы мына хрусталик, соны ауыстыруға болады, иә? Соны ауыстыруға болады. Және тіпті минус 25 болып кеткен пациенттер де болады. Сол кезде оларға лазерлік коррекция көрсетілмейді ғой. Сонда біз көз бұршағын ауыстырамыз. Иә. Айдана ханым, бір сәт көрменге назар аударайық, өткені бізге хабарласқан көрменіміз бар екен. Сізге қояр сауалы бар. Қайырлы таң, тыңдап тұрмыз сізді. Теледидар дауысын өшіріп қойсаңыз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Сәлем, айтпай эфирдесіз. Ал менің бір кішкене сұрағым бар еді, көз туралы. Иә. Иә, тыңдап тұрмыз. Ал былай үйде отырғанда да шаршаған кезде де жас тоқтамай аға береді да. Жерге қарсы шықсаң вообще тоқтамайды, жас аға береді. Ол неліктен, ол ем бар өзі, не ол? Түсінікті, сұрақ түсінікті ғой. Көрменге жақын тұрмыз, Айдана ханым. Аха, сонымен көз жасаурай береді отырғанның өзіне де, үйде отырғанның өзіне де. Не істеуге болады жалпы, бұл не сырқат? Жас тоқтамаудың себебі, бірнеше себебі бар. Негізгі екі себебі ол жас ағып кететін каналдың бітелуі, ол егер үнем ағып тұрса, жас мүлдем тоқтамаса. Ал жас арасында біресе тоқтап, біресе тоқтамайтын, біресе ақпайтын жағдай болса, онда бұл жаңғы алдында айтып кеткеніміздей көз құрғақтығының салдарынан. Жас қабаты үш қабаттан тұрадық дедік қой. Липидті қабаты және майлы қабаты деген сөз. Ортаңғы сулы қабаты және ішкі муцинді қабаты. Мына сыртқы липидтік қабаты жетіспеген кезде сулы қабаты тұрақсыз болады. Тұрақсыз дұрыс, Айдана ханым. Мен көрерменді түсініп отырмын. Сіз айтқан сөйлемнің үш сөзін ғана түсіндім. Нақты түсінікті тілде бұл қандай сырқат? Және оны қалай емдейміз? Қалай алдын аламыз? Бұл көздің құрғауының сырқатының белгісі. Үлкен адамдарда организмде бұл көз екіншілік пайда болады ғой, көзде симптомдар. Бүкіл организмде липид алмасының бұзылысы. Липид деген не? Липид деген жаңа май. Май қабаты, май алмасының бұзылысы. Ол неден пайда болады? Тамақтан, әлде жүріс-тұрыстан, экологиядан? Экологиядан да, асқортудан, асқорту жүйесіндегі өзгерістерден, және сыртқы факторлар. Ол жер, яғни қандай тамақ тұтынғаныңда сен көздің жасаурауына әсер етуі мүмкін. Ол жасаурауына нақты әсер етпейді, сіңірілуінде егер өзгеріс болса. Тамақтың қорытылуының сіңірілуінде. Май дұрыс сіңбесе, және алмасуы дұрыс жүрмесе. Яғни бауыр аурулары, асқазан ішек жолдарындағы аурулар алып келуі мүмкін. Олар да әсер етеді. Олар да әсер етеді, әсіресе үлкен адамдарда. Енді қалай емдейміз? Қалай емдейміз? Құрамында гиалурон қышқылы бар көз тамшылары, ылғалдандыратын көз тамшылары жақсы көмектеседі мұндай жағдайда. Иә, құрметті көрермен, құрамында гиалурон қышқылы бар көз тамшыларын іздеп дәріханаға барыңыз.
Дұрыс қой, е? Иә, дәл солай. Сыртқа шыққанда, желге шыққан кезде қатты жасаурап кетеді, тіпті өршіп кетеді дейді. Онда нақты себебін тағы да іздей түсу керек. Мейбоми железы дейді, мейбоми бездері бар. Көздің қабақтың құрамында, қабақтың ішінде, үстіңгі қабақта 56 штук, астыңғы қабақта 23 штук. Негізі түсінгенімше, хабарласқан көрерменімізге офтальмолог дәрігерге жүгінген дұрыс. Жергілікті маманға барған абзал. Енді бұл тақырып өте маңызды, хабардың басында да айтып кеттік. Хабарласқан көрермендерімізден де біліп жатырмыз, толассыз хабарласып жатыр. Сонымен тағы бір хабарласқан көрерменіңіз бар, тыңдап тұрмыз сізді. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Менің сұрағым балаларға байланысты. Мысалы, балалардың көзін біз жиі тексерпейміз ғой жалпы. Вот соны тексерту керек деген алғашқы бір симптомы көзінің нашарлай басталғанын қалай білуге болады? Олар жалпы жаңағы телевизор көреді, телефон көреді. Ол қандай белгілер болады? Иә, біріншіден мен анам айтқандай, телефонға көп үңілме, компьютерде көп отырма, сен көзің нашарлайды деген анам айтқаны. Бұл дұрыс па? Бұл өте дұрыс. Дұрыс. Яғни телефоннан көп отырса, балаңыз егерде көз нашарлау мүмкін, иә? Енді қалай дәрігерге жүгіну керек екен, қай сәтте түсінеді? Ол күту қажет емес. Міндетті түрде жылына бір рет. Жылына бір рет. Жылына бір рет. Жылына бір рет қаралып тұру керек. Енді тексертіп тұру керек. Қазір енді гаджеттардың, телефондардың заманы болғандықтан, спазм қалып келсе, спазм ол минус қалып келеді. Не, жалған минус, шынайы минусқа алып келуі мүмкін. Иә, түсінікті, өйткені қазір енді балалар, баласы бар адам түсінеді, көбісі телефонда отырады, ұялы телефонда отырады, болмаса компьютерде отырады, сондықтан құрметті көрермен, құрметті ата-ана, балаларыңызды, өзіңізді де жылына бір мәрте офтальмолог дәрігердің қаралымында болып, жазылып, тексеріліп көріңіздер деген сіздерге осындай ұсыныс айтамыз. Бізбен бірге болған Айдана Жұмабекқызы, офтальмолог дәрігер. Рахмет келгеніңізге. Ал дәл қазір бізде шағын ғана жарнама. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Эфирде Оян, таңғы хабары Құдайберген және Жұлдыз. Елорда уақытымен сағат таңғы 7-ден 10-ға дейін сіздермен бірге тікелей эфирдеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Иә, Құдайберген, біз эфирімізді жалғастырайық. Әрі қарай біз кейде шетелдіктер жан-жануарға ерекше көңіл бөледі, қатты қорғайды деп жатамыз. Қазақта қоршаған ортаны жан-жануарды ежелден бағалаған оған дәлел итті жеті қазынаның біріне теңейді. Сондықтан шетелдіктерге таң қалудың керек жоқ. Бірақ Францияда батыр иттерге мемориал тұрғызылды. Басқа елдерде қандай жаңалық бар? Мағжанның сюжетінен көрейік. Нидерландтық дизайнер Виолетта Ридель ерекше киім үлгісін ұсынып елдің назарына ілікті. Оның киімдері екпе қалпақшаларынан жасалған. Ковидтің өршіп тұрған кезінде Ридель ханым вакцинация орталығында халыққа қызмет етіпті. Бұл сол кезде пайда болған идея, дейді дизайнер. Мен күн сайын үйіліп тұрған пластикалық қоқысты көретімін. Бұл қоқыстардан да бір пайдалы әдемі зат жасауға болады деп шештім. Мен әріптестермен екпе қалпақшаларын лақтырмай жинауды сұрадым. Олар басында түсінбей сұрақтар қойып таң қалып жатты. Мен оларға ештең айтпадым. Осылайша аяқ асты костюм жасап кеттім. Бірнеше ай өті Виолетта, Модерна және Файзер екпелерінің қалпақшаларынан қызыл бас киімдер топтамасын жасады. Дизайнер әр түрлі стилде киім жасаған, тіпті үйлену тойына арналған көйлектер де бар екен. Бұл ерекше топтама. Мен қоқыстан жасалған дүниелердің көбін көргенмін. Бірақ Виолеттаның жұмысы жоғары деңгейде. Бұл киімдерді киіп, подиум үстімен жүрем десеңіздер, мархабат. Одан бөлек ғылыми фантастикалық фильмдерге түсуге болады. Расымен де өте креативті жасалған. Виолетта Ридель болса, осы жұмысымен халықты таңғалдырғысы келгенін мойындады. Келушілер дизайнер өз дегеніне жетті, дейді. Топтамаға қызыға қарамаған жан болмады, дейді ұйымдастырушылар. Музыка.
2015 жылы Парижде болған теракт, Сахель аймағында ланкестермен күрес және басқа да арнай операцияларда франциялық солдаттарға иттер көмектескен. Франция билігі алғаш рет иттерге арнап ескерткіш орнатты. Бұл төрт аяқты батырларға деген құрметтің белгісі. Иттерде дәл біз жасайтын миссияны орындайды, бірақ олардан ешкім ештеңе сұрамайды. Сондықтан иттерге төс белгіден бөлек осындай құрмет көрсетіліп жатқаны мен үшін маңызды. 132-ші кинологиялық жаяу әскери полкы 45 жыл бойы иттерді баптаумен айналысып келеді. Ескерткіштің ашылу рәсіміне полктың құрамынан 650 сарбаз және 550 ит келді. Сюип қалашығында орналасқан полк иттерді соғыс алаңдарына дайындайды. Бұл батыр әскери иттер бірнеше операцияларға қатысып жатыр. Мен қақтығыс алаңдарында итімді жоғалтып көрмегенмін, бірақ әріптестерімнің иттерінен айырылғанын көрдім. Бұл біз үшін психологиялық ауыр соққы. Сен өз итіңе жауаптысың, сондықтан досын жоғалту сарбаз үшін өте қиын. Бұл ескерткіштің салуына ит асыраумен айналысатын ұйымдар ықпал етіпті. Онда бірінші дүниежүзілік соғыстағы сарбаз бен иттің мүсіні бейнеленген. Ал оның авторы франциялық колумбиялық суретші Милтон. Англияның Честер зообағында үлкен қуаныш. Жер шарында сирек кездесетін қызыл кітапқа енген мүйізтұмсықтың жаңа туған төлі жұрт назарына ұсынылды. Зообақ қызметкерлерінің айтуынша, төл осыдан бір апта бұрын дүниеге келіпті. Енді ғана жұртшылық назарына ұсынылып тұр екен. Бүгінгі таңда жабайы табиғатта мұндай мүйізтұмсықтың саны 3000-ға да жетпейді. Олар Үндістан мен Непалдың аймағында тіршілік етеді. Бұл жануардың азайынуына бірнеше фактор әсер етті. Климаттың өзгеруі, тіршілік ету аймағының жоғалуы және браконьерлік кәсіп. Қандай сүйкімді, мүйістімсіктар. Кішкентай кезінде неге осы жан жануарлар сүйкімді болады? Мүйістімсіктің жанына өскен кезде жақындап көрші, қандай қорқынышты. Негізі кез келген кішкентай жануардың болсын, жалпы адамзаттың да кішкентай өте тәтті әдемі болады. Тышқандар ұнамайды маған, оның қандай бейнесін деді. Кішкентай тышқан болса да сүйкімді ғой. Жақсы. Мен қорқамын, екеуміздің орнымыз ауысып кеткен сияқты. Енді құрметті көрермен, жалғастырамыз хабарымызды. Оян таңғы хабары сіздерге қызықты ақпаратты жеткізуге асығады соның бірі. Енді iPhone-ды да USB арқылы қуаттауға болады. Apple компаниясы осындай шешімге келген. Еуропалық одақ кәрі құрлықтың аумағында сатылатын смартфон, планшет, құлаққаптар үшін бірыңғай стандарт енгізіп, USB қуаттау құрылғысын ұсынған болатын. Алайда Apple корпорациясы Еуропалық комиссияның бұл бастамасын қолдай қоймаған еді. Дегенмен аталған талап 2024 жылдың соңына дейін күшіне енетінін түсінген Apple-дың басшылары мен мамандары Еуро одақ талаптарын сақтайтынын мәлімдеп, көпшілікке ортақ қуаттау құрылғысын қолға алмақ. Yeah, өздеріңіз білесіздер, құрметті көрермендер, Apple-дың кез келген өнімі, iPhone болсын, MacBook болсын, басқа қуаттау құрылғылары әдеттегіден өзгеше, тек өздеріне арналған. Және осылай жалпы халықаралық стандарт енгізсе барлығына да жақсы болушы еді деп ойлаймын. Сонымен қатар Google Pixel 8 Pro-ның жаңартылған нұсқасында ультра дыбыстық сканер бар. Бұл функция саусақ іздерінің көмегімен жүзеге асырылады, дегенмен аталған компания ресми түрде ештеңе жарияламады. Бүгінгі таңда Samsung және Vivo сияқты кейбір адамның қолы дымқыл немесе майлы болса да құрылғының құлпын ашуға мүмкіндік береді. Құрметті көрермен, дәл осындай мультимедиалық құрылғылар жайында айтып жатырмыз. Балалар қазір осы телефонмен, балалар болсын кез келген адам телефонмен әлеуметтік желіге кіреді. Әсіресе балалар әлеуметтік желіден аниматорлық фильмдер, анимациялық фильмдер, мультфильмдер көргенді ұнатады. Бірақ бізде Қазақстанда бір айтылатын әңгіме бар. Неге бізде анимация саласы неге аса қаттамыған, неге біз қазақша өнімдерді жиі кездестірмейміз деген секілді менің таныстарымнан, ата-аналардан кездестіріп қалам негізі.
Бірақ дегенмен жұмыстар бар, жасалып жатыр, алғашқы адамдар да бар. Енді бүгін неге бұл мәселені қозғап отырмыз? Өткен 28 қазан халықаралық анимация күні. Барлық аниматорларды құттықтаймыз осы сәтте. Және осы тақырыпты кеңінен талқылау үшін ортаға режиссер, аниматор Қасиет Сақиолланы ортаға шақырайықшы. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң, сізді күтіп отырмыз. Қайырлы таң. Саламатсыздар ма? Иә, ассалаумағалейкум. Қасиет Сақиолла, режиссер. Иә, сіз жайғасқаныңызша сіздің өзіңіздің жасаған бір туындыңызды тамашалайықшы. Жақсы. Шәкірт, саған бір күй орындап берейін бе? Өзің шығардың ба? Олай болмас кеше. Өтемес Махамбет. Сол кісінің жаңа балалық шағындағы уақиғаларды өзіміздің фантастиканы қосып отырып, жаңа балаларға қызықты болатындай. Қазақтың батырларын. Иә, батырлар жырының енді жаңа заманауи бейнесі деп айтады ғой, жалпы. Сіз барлық халқы аниматорларды құттықтап, сізге назар аударамыз. Құтты болсын. Рахмет. Аниматорлар күні жалпы қалай атап өтесіздер негізі? Біз негізінде осы уақытта әр жылы жаңа әмен кино фестивалы халықаралық өзіміздің ұйымдастырумызбен өтетін осы фестиваль аясында өзімізді жаңа барлық аниматорларды құттықтаймыз, осы жерде көптеген фильмдерді көрсетеміз деген сияқты. Енді биылға шамалы кешігіп жатыр осы уақыт. Енді бүгін бірінші болып сіздер құттықтап отырсыздар ғой. Қасиет, енді менде мынандай сұрақ туындады. Жаңа айтып қалдыңыз, Атыраудан тапсырыс берді деп. Анимациялық жалпы осындай жобаларға кімдер тапсырыс береді? Әртүрлі орындар тапсырыс береді. Енді ең бастысы телеканалдар, одан кейін жаңа мемлекеттік біздің мәдениет министрлігінің аясында жаңа кино қорғау фонды, қоры. Одан кейін биыл құрылып жатқан, осы жаңа құрылып жатқан анимациялық жаңа қазақ фильмінің қасынан құрылған анимациялық орталық. Енді биылдан бастап Құдайға шүкір деп айтамыз, осы мереке. Биыл құрылды. Биыл құрылды, иә, биыл. Иә, енді жаңағы бүкіл аниматорлар, бүкіл киностудиялар өздерінің алғашқы жұмыстарын алып, өздерінің жаңа жаттығуларын жасап жатыр. Менің білуімше, Құдай берген қасиет және осы бізде мынандай бір оқиғаны естідім, да? Осы уақытқа дейін анимациялық қыз-жігіттердің барлығы шетелге жасап жүрді. Иә. Сондай бар. Иә, шетелге жасап жүрді, бірақ осыны қазір елге қайтадан қайтарып жатыр біртіндеп өзіміздің талантты қыз-жігіттерді. Соның ішінде өзің барсың ба? Мен бармын, иә. Мен сол алғашқылардың бірі болып кірем. Иә. Осы туралы толығырақ айтып кетсең, айтып кетсең. Жалпы негіз біздің анимация саласы, біз қазір айтып жатырмыз, жаңа сыртта да естідім, жаңа біздегі анимация қатты дамымаған, енді-енді көрініп келе жатыр деп. Негізі жаңағы Амен Хайдаровтың кезінде біздің осы анимацияның, қазақ анимациясының атасы 67-ші жылы басталды. Иә, жаңа Қарлығаштың құйрығы неге әр дегеннен басталды. Сол кезде біздің анимациялық фильмдердің өресі Азия бойынша алдыңғы бесіктің ішінде болатын. Кәдімгі Алматыда өтетін фестивалға бүкіл әлемнен қатысатын. Енді одан кейін қаншама өзгерістер болды, осы біздің саладағы жұмыстар кішкене тоқырап қалды. Қайтып осы 2010 жылдан бастап қайтадан өркендеуге бет алды. Бірақ негізі мен 2012 жылдан бастап осы анимация саласына кірдім. Содан кейін көп жұмысым шетелмен болды. Негізі шетелдерге барып, сол жақта жұмыс істедім. Ең алғаш барғаным жаңа Қытайдың компанияларына бардым, кейін Корейдің компанияларында жұмыс істедім. Сөйтіп осы елге оралғаннан кейін де қайтадан жаңағы Еуропаның елдерімен, Франциямен, Швейцариямен сол жақта аутсорсинг компания ретінде жұмыс істедік. Сонымен сөйтіп жүрген кезде жаңағы еліміздегі телеарналар, сосын басқа да жұмыс орындарды бізді қайтып шақырып, осы еліміздің анимациясына еңбек етуге ұсыныс етті. Енді әрине ол енді өзіміздің армандап жүрген дүниеміз, сондықтан біз осылай қайтып келдік. Негізі дәл осы уақытта да көптеген біз білетін білмейтін студиялар бар, әр жерде жаңағы шетелдің анимациялық фильмдеріне аутсорсинг ретінде болмаса даже өздерінің сценарийларын ұсынып жатқан
істеп шыққан студиялар бар. Қасет мырза, енді осы мәселе жайында толығырақ айтамыз әлі. Бір шама сұрақ бар анимация саласына. Бізде де көрермендерде бұл сұрақтарды жарнамадан кейін қоямыз. Құрметті көрермен, хабар арнасына жарнама үзілмеңіздер. Қасет Сақиолламен сұхбатымызды әрі қарай жалғастырамыз жарнамадан кейін. Мен балалық шақта аниматор болуды армандайтын. Қойш. Бірақ сурет салу керек екенін естігенде журналистикаға ауысып кеттім. Бірақ қазір егер де қарайтын болсақ, сурет салу аса қатты маңызды емес сияқты. Менің ойымша, өткен технология бар, технология арқылы тышқан дейді, тышқандар арқылы, немесе басқа да құрылғылар арқылы сурет салмай ақта жасауға болады. Жалпы технология жайында сұрағым келіп отыр. Бүгін бізде қонақта Қасиет Сақиолла, режиссер, аниматор. Сонымен технология. Бізде қаншалық дамыған, өткені айтып жатады, технология жетіспейді, дамымаған деген секілді пікірлер бар ортада. Енді жауап беру тиіс. Біздің Қазақстан сияқты енді дамып келе жатқан елге технология деген нәрсе ол үлкен басты тақырып. Барлық осы біз сияқты елдерде осы тақырып үлкен актуалды тема. Енді жаңағы кішкене кезінде сурет салып, одан кейін ары қарай жаңа сурет салмаса аниматор болмайды деген сөз әрине қатты дұрыс емес. Бірақ аниматордың өзекті түбі ол өнер. Өнердің ең айқын бейнеленуі тұр аниматорлар үшін, болмаса кино адамдар үшін жаңа сурет. Бейне. Мысалға мүсінші болған адамда жаңағы аниматор болады. Мүсіндерді жасау арқылы стоп моушн дейді. Жаңағы мүсіндерді әртүрлі формада жасап анимация жасайды. Ол сияқты анимациялық фильмдер өте көп. Кейбір кісілер қағазды қиып жасайды мысалы. Қағазды қиып жасау арқылы анимация шығарады. Ал қазір виртуалды әлемде анимация жасаймыз. Мысалға бізде үш өлшемді анимациялық фильм. Біз жаңағы компьютердің ішінде осы әлемді жасап аламыз да, кейіпкерлерді мүсінде аламыз да, сол мүсіндерді қимылдатамыз. Бірақ негізі менің түсінігімше жақсы аниматор ол суретші болу керек. Қандай жағдайда да. Ал жалпы технология келетін болсақ, ол шетелдік компаниялар мысалға, олардың үлкен компаниялар, үлкен компаниялардың мысалға Disney, жаңа Pixar дедіңіз, Blue Sky, сосын DreamWorks деген сияқты. Оларда аниматорлардан бөлек, оларда жаңағы арнаулы зерттеу лабораториясы болады. Ол жерде жаңа технологиялар зерттейді. Сол студиялардың өз ақшаларымен, өз бюджеттерімен. Сонымен жаңа бір жаңа рендер процесі болады. Мысалға Lightning деген сияқты әртүрлі процессордегі осы мына әртүрлі аппараттар жасайды, әртүрлі сол нәрселердің барлығын өздері істетіп болғаннан кейін жаңа тағы бір жаңасын шығарған кезде жаңағы алдыңғы істеткен ескі вариантын жаңа бізге жалпы бүкіл әлемге сатып береді. Сондықтан қазір қарап отырсаңыз біздің істетіп отырған дүниелеріміз олардан кемінде 5 жыл артта тұрады. Олар соған жұмыс істейді. Мен кеше қарап отырдым осы. Енді телевидение саласы, кино саласы көпшілікке түсінікті шығар енді. Камера бар, адам бар, өз рөлін ойнады, немесе өз сөзін айтты, ойын білдірді, пікірін білдірді. Бірақ анимацияны қалай жасайды деген ой келді, мен түсінбеймін. Кеше Pixar-ды қарадым, енді бұл қаншалықты өзіңіз айтып жатырсыз, 5 жыл кейін қалды деп. Қаншалықты мен оқыған ақпараттар актуалды, мысалы рендермен арқылы монтаждайды дейді, анимациялық бағдарлама, RIC деген жүйе бар дейді. Бұның барлығы бізде бар ма, бұл актуалды ма, немесе қандай жүйелермен қолданады бізде? Бұл жаңағы анимацияның формасына байланысты. Мысалға қағаздан қиып жасайтын анимацияға тек жаңасын Premiere Pro, болмаса After Effects деген сияқты программаға жетеді. Ал жаңа суретпен әр кадрын салатын өзінің программалары бар. Мысалға Wacom деген планшет болады бізде, болмаса басқа маркалар, әйтеуір осы компьютерлік планшет, біз қағазға салмаймыз, компьютердің бетіне саламыз, жаңа монитордың бетіне. Сонымен өз түсіп отырады. Сосын ары қарай жаңағы өзінің монтаждайтын программаға істейміз. Енді біздің мысалға өзімнің компаниямда көбінде жүретін жұмыстар үш өлшемді анимациялық фильм. Ол жерде жаңағы Maya программасы болады, одан ары қарай Нюк программасы болады, баяғыда Титаникті жасаған кезде, Аватар жасаған кезде жасалған программа Нюк деген. Қазір ол әлі актуалды. Енді 10 жыл болды ма мысалға жасалғалы? Соны әлі бүкіл халық мәз болып істеп жатыр, осы бүкіл әлемнің аниматорлары. Енді өздері басқа программа істетеді, біз қазіргі оны білмейміз. Енді тағы бір 5 жыл күтсек беретін шығар бізге. Келеді, жалпы солай, техника деген нәрсе, ол енді жаңағы
қаржымыздың көптігіне қарай алыламыз. Бірақ енді қалай болғанмен анимация ол өнер, сондықтан ең бастысы ол техника емес, ол артистің өзінің біліктілігі. Қасиет Мырза, жалпы анимация тақырыбын қозғап жатырмыз ғой, мультфильмдер деген секілді. Осы тақырыпқа бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Пікірін білдірсе, сұрағын жолдаса. Қайырлы таң, тыңдап отырмыз сізді. Қайырлы таң, сырғасыз ма. Мен ана студияға келген қонаққа сұрақ қояйын деп едім, аниматор келген екен. Қазір біз балаларға айтамыз, телефон ойнама, болмайды, зиян, мультфильм қара деген сияқты. Бірақ енді біздің мультфильмдердің бәрі сол бір батыр, сол баяғы рақып айтатын ата әкенің сондайлардың аяғасынан шығып кетті. Неге мысалы шетелдіктер сияқты, Супермен, Человек Паук сияқты, Бэтмен сияқты кейіпкерлер сияқты бір жаңаша бір кейіппен шығарып, соған жан бітіріп, бір жаңаша бір жасамайды да балаларды қызықтыратындай қылып, бір динамика беріп соларға. Жарнамасын жаңағыдай әртүрлі, тіпті ойыншықтың сыртында, киімнің сыртында, бас киімнің сыртында, бүкіл жерде сумканың сыртында солардың сүріп тұрып жүрді қазір бұл жерде сауда орындарына барсаң. Сондай нәрседе кішкене маркетингтік жақтан кішкене қолға алса деген өтініш еді. Бұл да бір тәрбиенің көрінісі ғой негізі, расымен. Енді қазір баланан сұрасаң кім болғың келеді десе, Человек Паук дейді, Өрмекші адам дейді, Супермен дейді деген секілді. Өйткені олар қызық әдемі қылып жасайды дейді, расы керек. Біздегі енді Махамбет деп айтып жатырмыз, басқа да Мұзбалақ деп жатырмыз. Енді кішкентай балаға қызық емес деген пікірлер бар осындай. Қашан өзіміздің Суперменіміз жасаймыз деген сұрақ қой енді. Енді жалпы осы тақырып негізі жаңа сұрақты қойған кісі жақсы қойды. Осы тақырып бізде үлкен мәселе. Мысалы, анимацияны жақсы жасап шығу үшін әрине бірінші жаңағы шығармашылық адамдар болу керек, одан кейін жаңағы қаржы болу керек, одан кейін уақыт болу керек, одан кейін шығармашылық еркіндік болу керек, тақырыптың еркіндігі болу керек. Біз енді барлығы толық жаңағы 100%-ке жетісіп жатқан жоқ, соның ішінде осы шығармашылық еркіндік. Мысалға бізге заказ беретін кісілердің көбісі талап ететін дүниелер осы батырлардың дастаны, жаңа ұлы адамдарымыз деген сияқты. Байқап отырсаңыздар, менің жаңағы карьерамды көрдіңіздер, Балабайдан бастадық, Әл-Фараби болды, Махамбет болды, осының бәрінде ұлы адамдар. Енді соны істеу барысында да әртүрлі қиындықтар болды. Мысалға жаңағы Балабайды мен бір қатты басында аңғал бала қып көрсеткім келген, жаңағы аңғал болып, сонымен ол осы сериалдың ары қарай жүруіне байланысты пысып жетілетін болып, кәдімгі ұлы адамға айналатын қып істегім келген. Сөйтсе бізге тапсырыс берген кісілер, жоқ ол абай, ол жаңа аңғал болмау керек, аспаннан осылай түсу керек тәуле бұл. Сөйтсе бірден керемет болып отырған. Ондай мінсіз кейіпкер болатын болса, оған бала ешқашан баланы қызықтыра алмайды. Тапсырыс берушілерден дейсіз сол. Иә, сондай тақырып, сондықтан бірақ енді жаңағы еркін тақырыптағы жобалар кем емес. 2017 жылдан бастап осы әртүрлі телеарналардың көмегімен, жаңағы мемлекеттік басқа орындардың жаңағы тапсырысымен біз көптеген анимациялық фильмдер істеп жатырмыз. Бірақ енді әлі сорпа бетіне шығып, әлемдік деңгейге шығып кеткені жоқ. Бірақ біз негізі осы жолдамыз. Енді бұйырса, осы алда 1-2 жылда біраз нәрсе көретін болу керек сіздер. Сізден күтеміз енді. Рахмет. Жалпы анимация саласы өзіңізде айтып жатырсыз ғой, 2010 жылдан бастап жаңа қарқынмен дами бастады. Осы сәтте енді өзіңізге бір сұрақ қой жүрінші, және сонымен қорытындылайық. Маша и Медведь мысалы деген секілді YouTube-тағы жобалар, әлеметтік желдегі жобалар. Ешқандай сырттан қолдаусыз-ақ олар жарнама арқылы да, сол монетизация арқылы да пайда тауып жатқан секілді, және олар миллиондап қаралым жинайды, және аптасына шығарып тұрады. Біздің өзіміздің айталық балғын мен қонжығымыз қашан шығады? Ондай ойлар бар ма негізі? Ондай ойлар бар. Ондай ойлар барлық сұрақтардың жаңағы ортасындағы үлкен тақырып. Барлығы соған тырысып жатыр. Бірақ біздің тіліміз қазақ тілі ғой енді. Өзіміздің ана тіліміз, бірақ оны қолданушылардың саны аз. Егер біз орыс тілінде шығаратын болсақ, ағылшын тілінде басқа 6 үлкен тілдің бірімен шығарсақ, онда көрерменіміз көбірек болатын еді. Анимация деген дүние ол көп ақшаны талап ететін нәрсе. Мысалға біз өз тілімізбен шығарып, бір 10 миллион просмотр жинасақ, онда біз жаңа өзіміздің шығарған ақшамызды қайтып әкеле алмаймыз. Бізге одан көбірек просмотр керек. Сондықтан енді біздің базарымыздамысын, осы YouTube-тың жаңағы болмаса басқа да әлеуметтік желілердің осындай жаңағы қайтарымдық функциялар дамитын болса, және өзіміздің де жаңағы шығаратын ақшамыз азайған сайын, жаңағы адамымыз көбейген сайын соған жетеміз деп ойлап жатырмыз. Әрине, қазір соңғы кездері қазақ тілінде көп көңіл бөліп жатыр ғой. Алдағы жылдар, алдағы уақытта біздің анимациялық жалпы
тіліміз дамып келе жатқандықтан анимациямызда керемет дамып, сіздердің де туындыларыңыз көп қаралым жинайды деген үміттеміз. Сіздерге сәттілік тілейміз. Шетелге емес, енді өзімізге жасап жатқаны ол өте бізді қатты қуантады. Жалпы сіздерге шығармашылық табыс тілеймін. Рахмет үлкен. Сәттілік және сіздерден болашақта жаңа тың дүниелер күтеміз. Енді Қасиет Сақиолла режиссер, аниматор бізбен бірге қонақта болған. Енді хабарымызды әрі қарай жалғастырайық. Құрметті көрермен, неліктен Айдар? Жалқаудың ертеңі бітпес деген жалпы сөз бар қазақта. Ертеңге қалдыру әдет пе, дерт пе, қанша тырысса да еш нәрсені уақытылы тындырмайтын адам өзгере ала ма? Неліктен біз ертеңге қалдырып шаруаны негізі? Осы тілшіміз Қаракөз сұрақтарға жауап іздеп материал дайындады. Назар салайық. Жүзуге жазылу керек еді, арқам құрысып. Мә, маникюрге де хабарласу керек екен. Ертең хабарласпасам бәріне осы. Ең бастысы мен ағылшынды әлі бастамаппын. Анау, алдыңғы екеуін қайдым. Ағылшын тілін бастайым дегеніне бір жыл болды. Міне ертең бастайым, міне дүйсенбі бастайым. Қашан ашасың ағылшын тілінің кітабының бетін? Неліктен мен осы бәрін ертең қалдыра беремін? Неліктен біз осы бәрін ертеңге ысырып тастай береміз? Ысырып қою әдетпен қалыптасқан бір дерт. Оған ең кінәлі нәрселер бізде дедлайн деген жаман түсінік. Істеу күні деген бар ғой. Жұмысы қашан? Четвергке. А, окей, бүгінде пандемия. Үш күн бар ғой деген сияқты. Бұл дедлайндар негізі адамды ең көп прокрастинация деп айтады. Прокрастинацияға апаратын нәрсе. Демек, прокрастинация жалқаулықтың жемісі емес. Психологиялық мәселе. Әлемде 5 адамның бірі прокрастинатор екен. Сонда істі кейінге қалдыру, шаруаны тақалғанда тындыру әдетіне кімдер бейім келеді? Соны ашып алайық. Алдымен кішкентай жұмыстар істеп тастайын, алдымен жағдай жасай алайын, алдымен ортаны дайындап алайын. Бірақ любой жұмыспен айналысады, тек қана астана істеу керек жұмыс істемейді. Яғни бұл ауыр жұмыстан, қиын жұмыстан қорқатын адамдардың психологиясы. Айтпақшы сен осы YouTube каналын қайда қашан ашасың? Қазір мына ойынды ойнап болақ сосын келемін. Күнде сөйтіп айтасың ғой. Сенбейтін болдық қой. Сол YouTube канал ашу үшін ше маған камера керек, свет керек, штатив керек. Оның бәрін ана беріктен алу керек. Бәрі әдем болу керек қой, менің ойымдағыдай болса деймін да мен. Перфекционистсің ғой сен ше. Ол негізіне жақсы былай. Бірақ әттеген айы бар да. Синдром отличника, перфекционистер, қорқақ адамдар, олар ойланады, толғанады, зерттейді, ізденеді, жасайды. Үйтеп біледі, жоқ, мынау қиын екен, рисктер көп екен, экосистеме қояйын деген сияқты көп жағдайларда өте күшті керемет идеялардан бас тартады. Хотя просто істеу керек. Мына джинганы құрастырып отырғаныңа қанша сағат болды? Енді қараса енді біреу андай, біреу мындай, мынаның түрі басқаша фигурасы. Бәрі-бір емес пе? Сенің осы болмашы дүниеге қадалып қалатын жаман сосын кейін ісің өнбейді. Негізінде перфекционистердің барлығына айтатын менің бір кеңесім, ісің өнімді болу үшін қағазға жазып ал. Ішінен маңыздысын түртіп ал, бірінші маңыздысын атқар. Одан кейін асығыстауын деген атқар. Жалпы сосын қиыннан жеңілге қарай істерді, шаруаларды шешуді, істеуді әдетке айналдыру керек. Жаңа әдет өздігінен қалыптаспайды. Жаңа әдет қалыптастыру үшін ескі әдеттен арылу керек. Кейінге қалдыруды қоюым керек. Ең қарапайым, мысалға сізге бір тапсырма берілді, оны орындау үшін бір апта бар ма? Обычно сіз 6-шы күн істедіңіз бе? Енді 3-шы күн істеп көріңіз. Дереу бүгін істеп кетпеуіңіз мүмкін. 2 күн бұрын істеймін. О, нормально болады болады екен. 3 күн бұрын істеймін. 4 күн бұрын істеймін. Уақытылы істеймін да бір апта бойы спокойно жүремін. Әй, осындай кезде күйзелісің туралы, ішкі күйзелісің туралы ұмытып кетесің, е? Осындай әпедемі көңіл күйді бұзасың ғой, қайдағы жоқ. Айтпасқа болмайды ғой. Себебі күйзеліс шын мәнінде сені осы өмірден ләззат алуға мүмкіндік бермейді. Сенің жайыңды ойлап тұрмын ғой мен. Енді мақсатым барына бар, айқын, бірақ оны орындайын десем күнде бірдеңе шығады, сосын ертеңге қалып қоя береді. Бәрі дұрыс. Мен саған дұрыс емес деп тұрған жоқпын, бірақ енді үлкен сол мақсатыңа жету үшін белгілі бір қадамдарды қабылдауың керек, қолға алуың керек. Мысалы, үлкен тортты сен бір асап жеп қоймайсың ғой. Сол сияқты бірнеше бөліктерге, қадамдарға бөліп жәймендеп жетесің үлкен мақсатыңа. Шынымен де бөліп тастау керек екен,
оны қолға алатын екен. Мына кеңесің дұрыс. Иә, расымен үстел теннисі жанданып, дамып келеді. Мемлекет басшысы да үстел теннисін жақсы ойнайтын білесіздер. Президенттің хобби елімізде көптеген жастарға спорттың бұл түрмен айналысуға қызығушылығында оятты. Ал кәсіби аренада да ел абыройын асқақтатып жүрген Рио мен Токиоға барып келген Кирилл Герасименконы көпшілік таниды. Енді кезекте жас өрендер олимпиаданы бағындырамыз дейді. Бұлай деуімізге себеп бар. Қарағандыда ең жас спорт шебері дәрежесін алған спортшы тұрады. Алан Құрманғалиев 12 жасында бұл дәрежеге қол жеткізді. Бір жылда 19 сайыста жүлде алған екендікті. Мұндай жас талант біздің назарымыздан тыс қалмады. Қарағандыға барып жас чемпионмен таныстық. Қалай басталды, жаттығу үрдісі қалай, алдағы мақсаты қандай сұрап көрдік. Құрметті көрермен, балаларыңызды қасыңызға алыңыз. Бәлкім Аланның өмір салты мотивация болар оларға. Мне 15 лет, я играю в настольный теннис. Чемпионаттың ең жас ойыншысы Алан Құрманғалиев. Алан Құрманғалиев адал тердің ақысы жеңіс екенін жақсы біледі. На бокс вообще хотел изначально пойти, то есть. Алғашында боксқа барғым келді. Атам барлық жаттықтырушылар танитын. Боксшы болуға дайын едім. Бірақ онда тек 9 жастан бастап қабылдайтын болып шықты. Ол кезде менің жасым 7-де. Ал үстел теннисі бокспен байланысты ғой. Әрдайым қозғалыстасың. Сонымен тенниске бірінші жаттығуыма келдім. Қатты ұнады. 8 жыл өтті, әлі де бұл спорт қызық. По сей день до сих пор хожу. То есть 8 лет уже. Да, помню. Алғашқы жарысым есімде. Бір жыл дайындықтан кейін алтын күз турниріне бардым. Бірінші күні барлығын жеңіп шықтым. Екінші күні де қиын болмады. Финалға шықтым. Кеше болған сияқты әлі есімде жеңіп шықтым. Алғашқы жарысым алғашқы алтын медаль бірден бұйырды. Үйге келіп бірден төрге іліп қойдым. Сол жерге барлық медальдарымды іліп қоятын болдым. Мен вот до сих пор вешаю свои медали. Абыроймен ұтыла аламын, бірақ ұнамайды. Жаттығу жасаймын, еңбектенемін, жеңілсем қатты ашуланамын. Стадион Шахтер. Шахтер стадионы. Біздің дайындалатын жеріміз трибунаның астында еді. Алты үстел бар, кеңетін бөлме бар, болды. Ол жерді еске алып тұрамын, сағынамын, ұзақ уақыт сонда болдық. Лет 13 провели в этом зале. Чемпионат Казахстана уже в Караганде проходил на Шахтере. Казахстан чемпионат өтті. Шахтер стадионда 2004 жылдар аралығында. Мен ғана 10 жастамын, қарсыластарының жасы 13-14 еді. Финалға шығып бір клубта дайындалатын танысымен кездестім. Есеп 10-2 болған еді. Оның пайдасына барлығы қарсыласым жеңіске жетеді деп ойладым. Сонымен бір мезетте бір ұпай алдым, екіншісін алдым. Ол қателесе бастады. Сонымен жеңіске жеттім. Осы сәтте үстел теннисін тастамау керек екен, түсіндім, қолымнан келеді екен. Кочеги пошли. Таңғы 10-нан бастап 2 сағат үстелде жаттығамыз. Кейін жаттығу залына барамыз. Бұлшық еттерді қайтамыз. Үстел кейінде дәл осындай жаттығу бар. Сонымен күніне 4-5 сағат үстелде теннис ойнаймыз, жаттығамыз. На салах где-то 4-5, где-то так.
The winner of this competition is Alan Kurmangaliev. このコンテストの勝者はアラン・クルマンガリエフです。5 жылдан кейінгі мақсат олимпиадада үштікке ену. Әлемдік рейтингте топ-5-тің қатарында болу, әлем чемпионатының финалында ойнауы келеді. Тоже хочу в финале играть на чемпионате мира, то есть. Мен осында барымды салып жаттығы жасасам, жарыстарда жақсы мен, оны білемін. Қазір жұмыс істемесем, не үшін мұнда келмін? Қолымда қалтама салып осыға тұру үшін бе? Немесе жаттық тұру үшін бе? Жоқ, мен өзім үшін жаттығам, нәтиже көрсету үшін, өзіме дәлелдеу үшін, менің қолымнан келеді. То, что я могу, то, что я умею. Бес жылдан соң мұнда болғым келеді. Менің суретім осында ілініп тұруы керек. Қайырлы таң, құрметті көрермен, балаларын мектепке шығарып салып отырған ата-аналар. Құдайбергенді керемет етіп киіндіріп қойдым. Жаңа уәде еткен құпиямызды ашып жатырмыз. Экранның алдына жайғасыңыздар. Себебі біз қазір таңғы жаттығуларды жасаймыз және де біз керемет кеңестер береміз, е, маманнан. Иә, Бақытжан Жұмабеков фитнес жаттықтырушы бүгін бізде қонақта. Бақытжанымызға қайырлы таң, ассаламу алейкум. Қалайсыз, амансыз ба? Мен денем келесі жазға дейін сіздікіндей болу керек. Бақытжан мырза, қош келдіңіз. Құдайбергенді қинауға дайынсыз ғой. Иә, дайынмын. Сонымен Бақытжан мырза, бірінші алдымен кішігірім сұхбат жасайық, иә? Күн суыды, енді әдеттегідей жазда далаға шығып, Брусия дейді, турник дейді жаттығатын едік, енді залға бару керек. Фитнеспен толыққанды айналысу керек. Қандай кеңестер бересіз? Мысалы, бірінші рет мен залға бардым делік, жаттығу залына бардым делік. Не істеу керек? Бірінші барғандан кейін аз салмақтармен жұмыс істеу керек. Жаттығу керек аз салмақтармен. Сөйтіп, ақырын-ақырын салмақты қоса бересіз. Содан жаттығасыз. Жаттығу залына барған кезде, Бақытжан мырза, мынаны ескереге ету керек шығар. Мүлдем Құдайберген сияқты айналыспаған. Ол арнайы бір мерзімге алу керек шығар. 6 ай, 3 ай, қанша айда Құдайберген нәтижеге жету үшін? Нәтиже 5-6 айда болады нәтиже. 6 айға, демек, жаңағы абонемент алуға болады. Мүлде уақытқа жетін сияқты. Иә, 6 ай уақыт дедіңіз ғой, келесі жазға дейін мен сіз сияқты боламын, иә? Келесі жазда мен Бурабайға барып, ұялмай суға түсалам. Қаласаң 6 айдан кейін. 6 айдан кейін. Сонымен, қандай жаттығу жасау керек? Залда, залда демей қояқ, үйде дейші мысалы. Жалпы мұндай ақпарат естідім жақында. Таңғы уақытта жаттығу мен айналысу керек, пайдалы деп айтушы еді. Қазір таңғы уақытта организм оянбады, керісінше кешкі уақытта немесе түскі уақытта жаттығу жасау керек деген пікірді естіп қалдым. Қаншалықты рас осы? Жоқ, ондай емес. Таңертең жаттығу жасай беруге болады. Одан ешқандай оянбау деген ондай жоқ ондай. Бізге таң кез келген уақытта, иә? Иә, кез келген уақытта жаттықсаңыз болады. Онда бастайық? Бастайық, иә. Иә, жеңіл жұлдызды отырсыпайық. Нағыз спортшыларды иә қарап бақылап отырсын. Бұл бізге не үшін қажет? Сіз пока қоя тұрыңыз. Иә. Ең жеңіл алып отырсыз. Бірінші осындай гантельді аламыз. Ортаға шығып көрерменге. Контейнер аламыз. Бірінші, осы ВПД дейді. Осы ВПД дейді бастасаңыз болады. Бір орында тұрып, жүрсеңіз де болады. Бізді не ма? Сіз тез бастап кеттіңіз ба? Әке, дене қыздырайық та. Бірінші, 3 километр жүріп көсеңіз болады. Далаға шығып. 3-4 километр жүріп көсеңіз болады. Содан кейін. Содан кейін үйге кіріп, жаттығуыңызды бастай берсеңіз болады. Ал Бұл аяққа түсінгенше? Иә, аяққа, иә. Сосын бұл жерде де ережесі болады ғой, тізеге ауыр салмақ түсірмеу үшін. Иә, мен жасап көрейінші енді қазір. Жасап көріңіз, иә. Енді бастап отырған адамның қателіктерін сіз өзіңіз айқындап көрсетсеңіз.
Некей мені мысалы? Ахан, жұрыстаныз, алдыға еңкей меніңіз. Дұрыс па? Е, дұрыс, бастаныңыз. Дұрыс па? Дұрыс, е. Алдыға еңкей меніңіз, ахан, жұрыстаныз, басыңыз көтеріп, 10 рет істейміз. 3. 5-ке келсе. Қой енді, сен тіпті бар ғой? Е, дұрыс, тез істеңіз. Ашыңыз, аяқты ашыңыз. Ашу керек па дейін арасын? Бұл қай бұлшық еттерге пайдалы? Аяққа. Аяқтың қайсы? Бүкіл аяққа. Құдай берген сен, сезіп жатқан жоқсың ба? Иә, бірінші аяқтан бастаймыз. Мен үшін ең қиыны аяқ болады. Және аяқты фитнес залдарды... Әрине. Фитнес залдар негізі байқап қаламыз. Денесі ауқымды, бірақ аяғы шынықпаған адамдар бар. Негізі аяққа қаншалықты көңіл бөлген дұрыс негізі? Мысалға жұмасына үш рет келсеңіз, сіз екі ретінде бір күнді сіз арқаға арнасаңыз, бір күнді қолға арнасаңыз, бір күнді аяққа арнау керек. Аяқ міндетті жалпы, міндетті түрде, иә. Өткені шалбар киім білмейді. Біз енді келесі жаттығу жасамас бұрын бізге хабарласқан көрермен ба? Демалайық, рахмет, құрметті көрермен, жиі хабарласып тұрыңыздар. Қайырлы таң. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Мен сұрайын деп едім, мына қазір енді күз келді, далада жаттыға алмайсың дұрыс. Фитнеске барайын десең, бапкермен міндетті түрде айналысу керек пе, ал әлде анау әлеуметтік желіден бірек жаттығуды көріп алып, өзіндігінен істей беруге болған екен. Түсінікті, рахмет. Ютуб болсын, Инстаграм болсын, мінекей былай жасайсың, мінекей былай жасайсың деген жаттықтырушылар өте көп. Иә, көп. Соған қарап істей беруге болады ма? Болады, әрине болады. Қасында міндетті түрде сіз сияқты жаттықтырушы тұру керек пе? Арқаңды түзіста, түзеусін, тек ұста, дзиңді аш деген секілді. Жоқ, міндетті емес жаттықтырушы алуға. Сіз жақсылап инструкцияны оқып, көріп, дұрыс жасасаңыз. Өткені, мысалы, сіз мені дұрыстап жатырсыз ғой жаңа, арқаңды тік ұста деп. Егер де дәл жаңағы жаттығуды істеген кезде арқам бүгіліп тұрса, бұл неге алып келуі мүмкін? Өзінің побочный эффекттері бар. Если дұрыс жасамасаңыз жаттығуды. Дұрыс жасамасаң, дұрыс жасамасаң, омыртқаң қисайып қалады. Мәселен, міне сен сияқты еріншек жалқауларға бапкермен міндетті түрде жасау керек. Енді ары қарай сұхбатты соза бермей, жаттығуға ауысу керек шығар. Демалып алайын деген құлықтар ғой. Бақша мырза, сіз енді айтып өзіңіз келесі жаттығуда көрсетсеңіз. Бірінші осы прогулка жасап келесіз далаға. Жүгіру маңызды емес, 3 километр жүрпеңіз, примерно, жүріп келесіз, потом выпады істейсіз, потом мысалға қазір иыққа жұмыс істейге, иыққа мысалға қараңыз, осында гантель аламыз, егер де сізден 5 килограмм, гантель 5 килограмм сізге ауыр болса, бұдан азын алсаңыз болады мысалға, 4 килограмм, 3 килограмм мысалға. Мысалға? Иә, мысалға, мысалға осылай ұстап тұрып, арқан түзу ұстап тұрып, міндетті түрде түзу тұрып, иыққа жұмыс істейміз мысалға қараңыздар міне. Көтерім жасылай, мұна. Көтергенде, иықтан жоғары көтерге болмайды мұна. Иыққа дейін көтеріміз мұна. Иықтан кішкен төмен болып тұру көрек мұна. 90 градус. Иә. Болды, сермеу керек. Содан кейін, дем алу туралы да айта кетсеңіз. Иә, мұна осылай көтергенде ауаны шығарамыз. Ауаны, мұна, выдох, вдох, выдох, вдох. Үш подход, 10 реттен істейміз. Мысалы, 10 рет істейміз, 20 секунд дем аламыз. Иә, мына. Иә? Шынтақпен көтереміз, көтергенде мына. Кәнеке, мен сізге көрейін енді. Менің мысалымда... 10 рет істеңіз. Менің мысалымда... Арқан түзу ұстап тұрып. Қателері болса дұрыс ұстап беріңіз енді. Дұрыс па? Иә, кішкене алдыға қойыңыз, қойыңыз алдыға, алдыға. Иә. Тез істейміз, тоқтамаймыз. Қатты көтермейміз, шынтақпен көтереміз. Деммен көмектес. Көтергенде бұдық істеңіз. Бұдық, бұдық. Ауан шығарыңыз, көтергенде ауан шығарыңыз. Қанша бізге хабарласқан көрермен бар. Қайырлы таң. Оны өте істеңіз. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе, эфирдесіз. Қонаққа сұрағым бар еді. Тез-тез қой жүріс. Фитнеске қатысқым келіп жүр. Сол дәрігерге қаралу керек па? Мен білмеймін ғой, например, бір жерім ауырады ма деген сияқты. Фитнеске қатысу үшін дәрігерге қаралу керек пе екен? Бірінші рет фитнеске барғысы келеді, түсінгенімше. Фитнеске бармастан бұрын
я жүрегі ауру мүмкін, мүмкін біреуін бейлі ауру мүмкін деген секілді. Арнайы қаралу керек пе сіздер құжатпен қабылдайсыздар ма? Егер де ол кісінің, келетін кісінің бір жері ауыратын болса, міндет түрде бірінші врачқа барып, тексеріліп. Ал егер де білмесе ше ол ауыратын? Негізі мен білеуімше Бақытжан Құдайберген кез келген фитнес клубқа барған кезінде, жазылған абонемент сатып алған кезінде ең алдымен мед пункт деген бөлім бар сол фитнес клубта. Толықтай бастан аяқ, ағзасын, барлық бұлшық еті барлығын толықтай өткізіп алады. Қандай ақаулар бар, қандай зияны болады, немен айналысу керек, қалай айналысу керек, соның барлығын жазып береді. Солай ма? Солай. Негізі, егер де ауырып тұрсаңыз, қаралған дұрыс, егер де барлығы сау десеңіз, фитнеске келіңіз, ол жақта да жаттықтырушылар біледі. Енді тағы бір хабарласқан көрерменіңіз бар екен. Тыңдап тұрмыз сізді. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Саламатсыздар ма? Менде қонаққа сұрақ бар еді. Жалпы әйел азаматтарына іштің майын кетіретін жаттығулар көрсетсе. Түсінікті. Басты біздің әйел қауымның проблемасын есеп деп. Жақсы. Көрсетікші? Жарайды. Ашып, мен сен көмектесейін кәнекей. Ешқандай... Ялмаңыз, қысылмаңыз. Ешқандай құрылғыны пайдаланың қажет жоу. Әрине. Пресс дейді, престі мүмкін жаттықтырамыз. Қазір... Сонымен, не істеу керек енді? Үй жағдайында бұл фитнес-клубтарда специально нелер болады, тренажерлар болады, пресс дегенге. Үй жағдайында, мысалға, ол дұрыс тамақтану и жаттығулар үй. Қандай жаттығу, неке? Мысалға, үй жағдайында, мысалға... Бұл қалай аталады? Мен жасап көріш, мен бір ой келді негізі ол. Мен қалай жасайым бұл жаттығуды? Мы жерден бастаңыз. Өрмекші адам болды ғой сен. Осылай келіп. Тағы да түсеніз. Жоқ, жаттығу болмайды. Мен осылай жасап жетін негізі. Жоқ, олай. Одан кейін қолға жаттықтырамыз, е? Қалай нақты түсіндіру өтінші. Неке, дұрыс келді ме? Е, дұрыс келдіңіз. Енді? Артқа қайтыңыз енді, артқа. Зені бүкпейді, е? Жоқ, зені бүгі болады. Тұрамыз. Выпрямляемыз, тұрамыз. Екінші рет. Он рет шпат қот сүйіміз. Тынысты қай кезде алу керек, шығару керек, соны техникасын үйретпесеңіз қиын болатын сияқты. Түскен кезде ауаны жұтамыз. Ауаны жұтамыз. Қайт баратқанда ауаны шығарамыз. Тез сүйіміз, тез. Он рет. Толқ тұрамыз. Тұрамыз. Екін. Осылай оны рет істейміз. Бақытжанымыз, мен де ғырын салмақ шу өтпейсіз. Сауалына жауап, іштегі майды қалай кетірем деген. Бұл бұл жақты отағы да бар ма? Бақытжан, түсінікті болу үшін, бұны неше рет және қанша қайталаудан жасау керек? Үш подход оны реттен. Оны рет істейсіз, 20 секунд демаласыз. Күнде істейміз, күнде таңертең. Бірақ ескере кету керек, Бақытжан мырза, осында жаттығу жасамас бұрын алдын ала денені қыздырып алу керек. Міндет түрде. Енді біз әйел адамдарда бала үйде болғандықтан біз сіз айтқандай далаға шығып жүріп келе алмаймыз. Сондықтан бір-екі жаңағы дене қыздыру жаттығуын көрсетіп жіберсеңіз. Дене қыздыру жаттығу бірінші жаттығудың алдында. Ең маңызды деген үш километр жүгірудің қажеті жоқ, жүріп келу керек. Қыс болсын, күз болсын, қалын киініп алып, жүріп келіп, осы жаттығуларды бастаймыз. Енді жүре алмады делік. Үйде бала шаға бар енді қыз келіншектердің өзінің жұмыстары тірліктері бар ғой. Онда обычный зарядка істейміз, обычный зарядкалар. Обычный бұрынғы өзіміздің зарядкалар мысалға бір, үш, төрт. Мысал, зарядка істейміз, обычный зарядкалар мұны. Үш, төрт, үш рет мұны. Бір, екі, үш, төрт. Бала бақшада жасайтын құбыларымыз ғой, денемізді созып. Мен бала бақшада жасаға мен жасамайын десең. Бақытжан мырза, енді мен ана болғандықтан, көрермендерде сұрақ туындауы мүмкін. Баланы неше жастан бастап фитнесқа беруге болады? 15 жастан. Зиян емес қой, өсу? Жоқ, зиян емес. Негізі, мысалы, врачтар қалай айтсам оды, здравоохранение өзі бекітіп кеткен, 15 жастан тренажерный зал, фитнес залға
15 жастан бастап баруға болады. Десе де дәрігер маманнан өту керек тексерістің, иә? Міндетті түрде, иә. Содан кейін әйел адамдарда мынандай тағы да бір проблема десем де болады, иә? Варикоз. Варикоз бар әйелдерге фитнеспен айналысуға бола ма? Болады, әрине болады, иә. Олардың өздерінің специальный программалары болады. Специальный тренажерлар бар бізде. Сонымен айналысады. Арнайы қонақ келгенде өзінің мәселесін шешіп алатын жүргізушілерді белгілеңіздер. Содан кейін мәселе болғанда келесі жаңағы көрерменнің сұрағына жаңағы жаттығу майге түрге. Содан кейін планка деген бар. Енді ол планка барлық құшыметке керемет көмектесе. Ол қалай, давай, көріп, істейік. Иә, істейік. Осыны қанша қайталаумен неше рет жасау керек? Немесе бір секунд па, 30 секунд па, 1 минут па? Әр кісінің өзінің организмі әртүрлі болады, мысалға. Ең бірінші тұрғанда 30 секунд болады. Иә, 30 секунд, 40 секунд тұрамыз. О, мен қазір бетем Құдай бергенді бар ғой. Мен қазір секундамерді қосамын. Мен тексеріп көрдім керек жатыр ма? Тоқта, бастайым деген кезде мен секундамерді қосам. Сен алдымен тұр. Тұрыңыз, тұру керек пе? Планкаға тұрсайш? Жоқ, былай тұрыңыз. Планкаға тұр, басамын. Жоқ, түзу тұрыңыз. Аяңыз көтеріңіз. Кеттік. Басыңыз көтеріңіз. Демал. Арқан түзу ұстаңыз. 30 секунд тұрыңыз. 30 секунд тұрасыз, 20 секунд демалып, 3 бат қот істеуге болады солай. Жалпы мен демалып оқысам да болады. Демалсаң оңайырақ болады. Мен осылай кітап оқып үйренгем. Неше секунд болды? Енді осы барлық бұлшықетке пайдалы, иә? Иә. Неше секунд болды? Әлі 2 секунд. Негізі сырттан қарағанда өте оңай жаттығу сияқты болып көрінген негізі. Бірақ уақыт өте келе денең дірілді. Болды, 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 болды. Жарайсың, 35 секунд тұрып бердік. Мынандай жаттығу бар ма осы? Кететін жаттығу бар ма осы? Құрметті көрермен, бізбен бірге Бақытжан мырза, фитнес-тренер. Хабар арнасынан алыстамаңыздар, қазір жарнамаға үзіліп аламыз, әрі қарай жалғастырамыз. Бақытжан Жұмабеков фитнес-тренер бүгін бізде қонақта. Үйде жасайтын жаттығулар деген өткені енді қыс түсі. Иә? Иә. Сыртқа шығып турник, брусьямен айналыса алмаймыз, жүгіре алмаймыз. Сонымен үйде не істеуге болады? Жаттығуларды бастадық, енді тағы бір гантельмен көрсетсеңіз. Менің мысалымда, құрметті көрермендер, жаңадан бастап жатқан осы гантельді қолданып жатқан адамдардың қателігін бақытшамызды көрсетіп айтып береді. Сонымен. Тағы бір жаттығу түрі. Иықтыма, мысалға осылай тұрып, екі гантельді алып, осылай көтереміз. Көтергенде ауаны шығарамыз, түсіргенде ауаны жұтамыз. Бастың үстіне міне, алдыға емес, артқа емес міне. Арқан ұстады, қолмен ұстады ма? Былай ұстаңыз, қараңыз, былай ұстаңыз. Былай көтересіз, былайынан бұрып барып көтересіз. Былай ма? Бастың үстіне, иә. Терс қарап көтерген. Иә, терс қарап, иә, терс қарап. Жоқ, дұрыс емес. Былай жасайсыз. Жоқ, жоқ, дұрыс, дұрыс, дұрыс міне. Дұрыс көтеріңіз. Иә, түсіріңіз. Көтереміз. Дұрыс па? Иә, дұрыс. Ауан шығарыңыз, шаршамас үшін дұрыс демалыңыз. Қай жерде ауан шығарып? Көтергенде, көтергенде ауан шығарып. 10 рет істейміз. 4. Неге алып келдіңіз? Құдай берген, жарайсың, терің ағып, кәдімгідей. Бұл қай бұлшықетке әсер етеді? Иыққа, иыққа. 3 бат қот істейміз, 10 реттен. Осы жаттығудан кейін адамдар иыққа. Сонымен келесі жаттығу. 3 бат қот істейміз. 3-үн жасадық делік тағы қандай бар тағы. Мен 2 ай дзюдомен айналысқам. Көрсете беріңіз, тәжірибе жетеді. Потом тағы да иыққа 3-ші жаттығу. Міне қараңыз, осы гантельді алып, мысалы қараңыз, осылай ұстырып, осылай түсіреміз. Міне қараңыздар, міне. Ауан шығарамыз, ауан жұтамыз. Түсірген кезде былай түсіруге болмайды, мына иықтың бойымен бірдей түсіру керек. Бұл қай бұлшы? Иықта болды. Қай шапаңыз? Осы бұлшықеттер ғой негізі әсер ететін.
айткан. Ал өзіңді көрейік, сенде біраз таптыр енді. Құсқы? Құсқы? Құсқы ұстаңыз, бейтін бойымен басқың үстіне көтергенде оған шығарамыз. Құсқы бірге қосамыз. Құсқы? Қосамыз, иә. Ашамыз бұны. Құдай бергенге дым жараспайды бар, ол қандай көтергенше. Тестейміз, тез, 10 рет тестейміз. Құдай берген дүрілдеме, дүрілдеп жатыр. Құрметті көрмен. Қоңырау шалып қабарласыңыз. Дұрыс қой негізе? Дұрыс, я, дұрыс. Жалпы дұрыс. Форматын түсіндіру сіздерге. Басты міндет тағы бар ма? Енді қолға, енді қолға бар, я. Аха, қалай, енді сол қолға көрсетейік, сонымен қорытындылайық. Енді қолға бар, мысалы осылай тұрып, бицепс дейді, бицепске мұны қараңыздыр бұны. Осылай мен арқан түзі ұстап тұрып. Я, осыны барлығы істейді, бірақ қате істейді, я? Сүнгенші. Я, я. Өткені, қалай, бұлай ұстап тұрамын. Бұлай ұстап тұрыңыз. Ашпау керек. Бұлай ұстап тұрыңыз бұны. Бұна шынтақты нерге. Жоқ, жоқ, бұлай ұстап тұра беріңіз осындай. Бұрып барып, көтереміз бұны. Я. Кезек, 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 кезек. Кезек. А, кезек. Неге осындай, осы жаттығуды істейтін өзінің денесіне қарап қансанып тұрады сөйтіп? Мынаны шынтақты ашпаймыз, мына жерде ұстап жатырмын. Иә, ашпаймыз. Істеңіз, істеңіз, тоқтамаңыз. Дұрыс істесеңші, ең болмаса, бір екі жаттығуды. Көтерген кезде оны шығарыңыз. Выдох. Выдох, вдох. Мұрдың мен алдым ал, деймін. Тәжірибелі жаттықтырушы жолдың зор, ба? Дұрыс айтып тұр. Үш патқа құт, 12 реттен істейміз. 10, 12 реттен. Енді әйел адамдарға күшті лайфқа айтайым ба осы жерде? Мысалы, үйде мүмкіндік жоқ қой гантель иман, бұл жоқ, иә? Үйде кішкентай балаңызды қолыңызға алып, осылай отырып тұрсаңыздар болады. Әсіресе 4 балаң болсаң, иә? Бүгін бізде қонақта болған құрметті көрермен Бақытжан Жұмабеков, фитнес-тренер. Рахмет келгеніңізде. Құрметті көрермен, дәл осылай, иә, гантельді алып алып, үйде жаттығу жасасаңыздар болады. Расымен, сырт көзге қарағанда жеңіл болып көрінгенмен, мен өзім істеп көрдім. Өте ауыр уақыт өте келе, және оны бірнеше мәрте қайталау керек тіптен. Рахмет келгендеріңізге, ауырмаңыздар, сырқамаңыздар, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Жалпы спорт жайында айтып жатырмыз ғой, негізі. Қазір ең шымыр спорттардың бірі грэплинг деп білем өзім негізі. Сол грэплингке біздің журналист, редактор, спортшы, фантазер, турист Гоги барып келді. Өздеріңіз білесіздер, Гогиді түрлі жерге барады. Енді грэплингке барып, спорттың қыр-сырымен танысып, біліп көріп келді. Сонымен грэплинг жекпе-жек өнері. Ту, қуана-қуана айттыңы, құтылдым деп. Иә. Көрейік ендеше. Әкеш өзім істеп көреміз, істей аламын. Тұра тұр. Көрінді. Бір, екі. Бір, екі. Грэплингпен айналысу үшін осын міндетті дұрыс істеу керек па? Ой, мамочкин, құлағанды алмай қояқ. Әмешіне жылан бұл. Қайырлы таң, бүгін бізде Гоги Джайзер. Мен бүгін Джайзерге келмедім. Мен бүгін грэплинг жайлы білуге келдім. Грэплинг ол біріккен күрес түрлеріне әлеміне кіреді. Бұл еркін күрес, грек-рим, әйелдер күресі және грэплинг төртінші спорт түрі болып кіреді. Басқа түрлерге қарағанда күреске ерекшеліктері сол ауырту, қылқындыру әдістері бар және лақтыру әдістерінен бөлек. Ол әдістер джу-джитсуда бар ғой, білуімше. Қандай айырмашылық? Бізде грэплингте ги және ноу-ги болып екі нұсқасы бар. Ол не? Ги дегеніміз кимономен күреседі, ноу-ги деген кимоносыз күреседі. Ерекшелігі тек сонда анық па? Жоқ, және де ережесі бойынша ерекшеліктері, кішкене бөлек спорт түрлері. Енді қиын спорт түрі ма? Кез келген жекпе-жек өнері қиын бол.
Ал қауіпсіздік техникалары бар ма? Мысалы, мен қатысатын болсам, бір жерімді ауыртып, жарақаттап алам ба? Жоқ, жоқ. Ол ең бірінші келген, жаңадан келген спортшыға құлату әдістерінен бұрын, құлау әдістерін үйретеді. Тағы бір сұрақ, қыз балалар қатыса ала ма? Келіп қатыса береді. Оларда да жас ерекшеліктеріне дәл ерлер сияқты бөлінеді. Жекпе-жектері болғандықтан бұл біріншіден ер балаға ер жүректікті үйретеді. Қыз балаға не үйретеді? Қыз балаға енді шыдамдылық, төзімділік, өз өзін қорғау. Иә, жақсы айттыңыз. Мына қызға бір қыз беріңіз, шан жерде дайындала берсін шетіне. Чемпион болу оңай емес, өйткені осы Қазақстан грэплинг тарихында мен елдер арасында екінші чемпион. Жеңіспен оралғаннан кейін өміріңізде бір өзгерістер болды ма? Негізінде ол керемет сезім, дегенмен көңіл күйім әлде де сол Испанияда, сол неде татамиде қалып кетті. Сіз енді чемпион тәрбиелеп үйреніп алғансыз, иә? Жаңа келген адамнан чемпион тәрбие аласыз ба? Жаңа келген адам бұл негізі. Қанша уақыт керек? Жарайды, солай. Қанша уақыт дегенде ол жаңадан келген адамға байланысты. Иә, мысалы мен спортта болғанмын. Мені қанша уақытта жақсы қып дайындап, менен чемпион немесе мықты спортсмен шығарыласыз? Ол сізге байланысты. Бізде тек мен өзім сенімдімін. Бір ай, екі айда ешқандай жер шықпайды. Бір жыл жоқ дегенде, бір жылда сіз тек қана Қазақстан чемпионатында жүлдегер бола аласыз. Ал бір күнде мен не үйрене аламын? Бір күнде құлау әдістерін үйрене аласыз. Мен құлауым демеймін. Бірінші домалау, алдыға домалау әдісі. Екі қолды қойып, аяқты жинау керек. Осылай, е? Басыңды қойып. Ал кеттік, дубль екі. Прости, алмайым, мен қорқам. Істемей қойықшы. Де, давайте тұрмыз. Осылай ма? Бір екі. Пластинс. Осы дзеге құлайсыз. Пластинс осылай, осайтай, де? Иә, иә. Ақтырам. Осылай? Басыңыз құламау керек. Аясыз жерге. Енді қай қолыңызды қойдыңыз, сол аяқпен артқа қарай қадам жасайсыз, тез жылдам тұру үшін. Осылай ма? Иә, иә. Тұрдым. Енді қазір мен таяқ жейін ба? Енді таяқ жейсеңіз болады. Таяқ жеуге кіресу болады. Бүгін тарихи сәт. Гоги грэплингтен жекпе-жекке шығады. Ауыл кеткен жоқ па? Сұрайды? Иә? Иә. Расымен де өте қиын спорт түрі. Менің жасымен дәрен болады. Келіңіздер, көріңіздер, өте үлкен уақыт керек. Тарс-тарс емес па? Қайырлы таң, құрметті көрермен. Эфирде Оян таңғы хабары бізбен бірге ояныңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Қызықты ақпараттар лигі бізбен бірге 3 сағат бойы. Соның бірі, бірер күн бұрын, осы Астанада Жапон дауылпашыларының концерті өтті. Оған күн шығыс елінің сыртқы істер министрлігі мұрындық болған. Қала тұрғындары мен қонақтарына Удайко Сай тобы өнерлерін паш етіпті. 2005 жылы Токио университеті студенттерінің ұйымдасуымен құрылған топ 2013 жылдан бастап кәсіби гастрольдік сапарға шығып келеді. Елордадағы шараны әріптесіміз Ердана Ержанұлы баяндап бермек. Қайырлы таң достар, дәл қазір біз Удайко Сай тобының Жапон ұлттық дауылпашылар командасының концертінің алдындағы дайындықта тұрмыз. Әртүрлі ұлт өкілдері болғандықтан музыка арқылы түсіңізді жөн көріп, мен домбыраны алып келдім. Сондықтан қазір бастап сөйлесіп көрейік. Қайырлы күн, есімім Ердана, хабар арнасының тілшісімін, танысқаныма қуаныштымын. Сіздерге өзім ойнайтын домбырамда қазақтың ұлттық аспабын ала келдім. Жапонның дауылпазын қазақтың домбырасына қосып, импровизация жасап көрсек қалай?
Дайындықтағы өнерпаздардың келісімін ала салып, Құрманғазының балбырауын ойнап берді. Жігіттер әр қағыстан ырғақ пен күй әуезін дереу меңгеріп алды. Қысқаша дайындалып, тұлпар дүбірін самурайлар мақамын үйлестіріп көрдік. Солай тез тіл табыстық. Әлемнің 25 елінде 2000-ден астам концерт қойып үлгірген жігіттер, алдағы уақытта қонақ болып барған елдердің ұлттық аспаптарын концерттік бағдарламасына кіріп тұруды жақсы идея деп ескеріп жатты. Бүгінгі концерттен не күтеміз? Жапон дауылпазының бар күш қуатын және жапон флейтасының сазды әуеннен тұратын әр түрлі ырғақтағы шығармаларды ойнаймыз. Содан соң топ мүшелерінің әр қайсымен танысып шықтық. Есімім Хидетоши Сай, дауылпазда да флейтада ойнаймын. Танысқан мен қуаныштым. Есімім Кавагучи Ота, 20 жастамын. Жастықтың жалына маздап тұр. Есімім Цузуки Кай, үлкен дауылпаздың шеберімін. Шиоми Такейтомын, Жапонның нақ самурайымын. Тониши Ацарумын, Жапон дауылпазымен қатар, мұна алтын табақшаларда ойнаймын. Өнерпаздардың уақытын алмай дайындықтарына мұрша бердім. Әнеміне дегенше қонақтардың қарасы қалыңдай бастады. Республика күніне орай өткізілген концерттің төл себебін Жапон елшісі айтып берді. Биыл Жапония мен Қазақстан арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың орнағанына 30 жыл толып отыр. Оған қоса пандемияны да еңсердік деп беруге болады. Сондықтан тамаша бір мерекелік көңіл-күй бойымызды кернеп тұр. Әртіс көйлектерін киіп, өнерпаздар да ортаға шықты. Халықпен амандасты, Жапон дауылпазының делебеңді қоздырар шоуы басталды. Дауылпаз десе, дауылпаз екен. Құтты бір қиян кескі соғыс алдындағы жауынгерлерді жігерлендіріп алатын ұран сияқты. Самурайлардар қаландыратын ырғақтан сайын даланың батырлары да қуаттанады деген ой келді. Аттан деу ғана жетпей тұрғандай. Он шығарманың ішінде ерекше көзге түскен чаппаппа болды. Метал табақшылардан ғана тұратын нөмір көрермендердің қиялын елертіп, бірде бейсбол ойнатса, енді бірде гимнастикалық қойылымға айналды. Соңы комедияға ұласты. Шой деп ұрандау Жапон мәдениетінде ауыр жүкті біріге көтерерде, ұжым болып, ел болып, қиындықты еңсерерде, қанекей, алға, қолдан келеді деген мағынада айтылады. Екі мемлекет арасындағы қарым-қатынастың ары қарай жемісті жалғасуы да, айналадағы қиындықтарға төтеп беруі де бірлік пен достықтың арқасында болады. Қазақ-Жапон ынтымағы жараса берсін деген ниет сезіледі. Сырнайлатып, дабылдатып, концерт соңы өнерпаздармен суретке түсуге, аспаптарды ойнап көруге ұласты. Шаттанған алысқа сапараттанған қимылдап пойыз баратса да қылғырып көзден жаштанған толқынын жиреп аваны Yeah.
бара болып кылышаққа бардымды улам қарадым. Қараған менен көз тойбой, қап қайда қалды қараның. Елестейт бір оқ сүйкімдің ай, жара көр жал-жал жамалың. Ойлосам болып көңіл жолықсақ деймін қайрабат. Театр ашып жатқандаға нарыннан жазған салам қат. Театр ашып жатқандаға нарыннан жазған салам қат. Бәрекелді. Ежелден дәстүрмен әдет ғұрпы, өнермен салт дәстүрі, мәдениеті, тіпті музыкалық аспаптарына дейін ұқсас келетін біздің қырғыз ағайындарымызбен байланысымыздың тарихы тереңге жатыр. Сол байланысты өзіме жаңғыртып жүрген Саламат Садықова, әнші, Қырғыз Республикасының халық әртісі бүгін бізде қонақта. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Рахмет. Тыңдап отырмыз әніңізді, және мен аспапқа көзім түсті. Біздің ел домбыраға ұқсайды. Домбыраға, домбыраның көдені чоңырақ, үлкенірек. Біздің қолымыз біраздай нәзігерек. Домбыраны кейіп қойса далада кетеді ғой шаңшып. Біздікін біраз етият болып шектіп керек. Ұстап көрсің болу ма? Болу тайланайын. Қомыз аты, е? Қомыз. Домбыраға келеді, нәзік, расмен, е? Салыштырмалы. Кіміш? Домбыраның үні қоңыр бой. Үш шегі бар екен бірақ. Я. Я, қоңыр. Пердесі жоқ, байқадыңыз ба? Я, пердесі жоқ екен. Домбырада енді нүктелер болады ғой бізде? Нүктелер бар, я. Ал сіздер нотаны қалай анықтайсыздар бұл жерде? Бізде де нүктесі менен шерткен, ана күй шерткен, енді күй күшті ғой ол. Күй шерткендер нүктесі менен жасатады. Ал енді біз әншілер нүктесі жоғақ шерте береміз. Интуиция дейсі. Я, сондай. Я, Саламат Садықова бүгін бізде қонақта. Себебі де бар Қазақстанға келудің, елордада, жалпы Қазақстанда қырғыз мәдениетінің апталығы өтіп жатыр, бүгін концерт өтеді. Осы жайында көрерменге таныстыра өтсек. Айланайындар, чоң рахмат. Мынау көптен бері қырғыз-қазақ бір-бірін сағынышып тұрады. Өзгеше екі жыл тұмшығып тұрдық. Ковид болды дегендей, адам өмірменен өлімдің арасын білдік дегендей, жақшыменен жамандың жөнін білдік дегендей, абдан тұмшығып, оның арасында шығармашыл адамдар, өнер адамдар, театр, филармониялар жабылып қалды ғой. Бір жыл отырдық үндемей, қалай болады енді, рухани дүйіні сонда бір жетімсіреп қалған ұшырлар болды. Анан мынау Астанаға бысмылда дегенде біз бүтін Қырғызстандың, Қырғыз Республикасының маданият шеберлері, қаймақтары. Кеше мына кешінде Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырза бастаған өзі, біздің мемлекет басшысы Садыр Нұрғожаевич Жапаровтар келіп, залда біздің концертімізге көбе болып өздері назар салды. Халық келді дегенде ризашылығымды білдіремін қырғыз елінің атынан. Біз әбден ұшол операның дап келдік, драм театрды, кинон алып келдік, мемлекеттік бишілер келді, ақындар келді төкпі, манасшыларымыз келді дегенде, қазақ туғандарға барымызды жинап алып келдік айламайын. Қош келдіңіздер дейміз. Құшы бақ болыңыздар. Саламат ханым, енді өзіңіздің шығармашылығыңыз жайында да сұрақтар бар. Және одан бөлек тағдан естігіміз келеді, бірақ оның барлығы енді көрермен, құрметті көрермен, жарнамадан кейін хабар арнасынан үзілмеңіздер, жарнама. Құрметті көрермен, Саламат Садықова бүгін бізде қонақта, қырғыз халқының еңбек сіңірген республикасының халық әртісі Қырғызстанның. Бүгін бізде қонақта.
Қырғызстанның мәдениетінің апталығы болып жатыр. Елордада концерт болады, айтып өттік, айтып өттік сіздер. Енді сізбен сұхбат құрайықшы өзіңізбен. Енді сіздің шығармашылығыңызда Қазақстанмен біте қайнасып жатыр енді. Алғашқы әніңізде қазақтың әні болған осы жайында айтып беріңізші, негізі тарих беттерін бір жаңғыртайықшы. Жақсы болады, балам, чоң рахмат. Мен Алматы деген мен үшін жомақ еле ілгері. 1988 жылы алғашқы рет Алматыға келіп, сіздердің үлкен дворецте Гүлдерайым деген қазақтың халық әні менен өзіміздің қырғыздың халық әндерін айтып, онда жап-жаш кезім. Сонда бірінші рет келіп, сол күнден бастап мен қазақ елі мені қатты сүйіп, тосып алды. Мен де қазақ елінің әндерін жастайымдан Адемау деген әнді бірінші айтқанмын. Ескендір Хасангалиев. Е, Хасангалиевтің. Ауылым әнім деген ән содан айттым. Содан келе беріп, қимаймын деген әнді айтып жүрдім. Қоштасқым келмейді. Менің репертуарымда өте көп қазақтың әндері. Соңғы жылдарда сіздердің жас ақындарды көп оқимын. Ақберен Елгезекті. Қалқаман Сарынды өте сүйіп оқимын. Мықты күшті ақындарыңыз бар. Олардың сөздеріне жазған өзімдің де авторлық әндерім бар әлбетте. Өзіңіз енді қарап отырмыз, қазақ әндері бар репертуарыңызда. Қазақ ақындары, жазушыларды өзіңіз сүйіп оқисыз. Соның жазған сөзіне әндері де бар. Жалпы қазақ мәдениетіне бір ой келіп отыр негізі. Қазақ мәдениетіне деген бір махаббат па әлде қайдан келген? Мен өзімдегі кейде өзіме сұрақ саламын, таң қаламын. Мен Қырғызстандың Южанка деп қойды, Юг тарапынан, Ош тарапынан болам өзім. Баткен деген өрік зарлы, өрік мекенінен шыққан қызмын. Бірақ негедір мен 16 жасымда Хасангалиевтің Адемау деген әнін анау столбаның башында бір неме тұратын. Сондан сайрап. Шығармашылығыңызда Адемау әнімен бастадыңыз. Арба балған мені. Біздің Роза Бағланова, Бебігіл Төлегенова апайлардың үнін естіп тұратын біз. Сол нәзік үн, сол нәзік қайрықтар менен өмір сүріп жүрдім де жүрдім де. Филармонияға мен бағыма ашылып, солист болып келген соң мен Алматыға келдім ғой. Сонда Алматыда қазақ қатуға қабыл алды мені. Мына қомызымен шығып ән айтқан. Сол күнден бастап, мен де қазақ елін сүйіп қалдым. Махаббат солай басталды. Махаббат күшті. Анам жаңағы Мұхтар Шахановаға өзінің ұшырында көп әндерін айттым мен. Ер Манастың елінде, махаббатын жазылмаған мызамы деген. Өмір өзен деген әнді біріншілерден мен айттым. Менден кейін сіздердің әншілер айтты. Расында сондай. Енді тағы бір ән тыңдасақ. Қандай ән орындайсыз? Мысалы, жаңбыр төкті деген, жаңбыр төкті дейді ғой сіздерде. Жаңбыр төктіні менің репертуарымда кеше ғана концертте ән айттым, артымда үлкен оркестр ойнап тұрмаса, біраз оқсамай қалады. Сондықтан рұқсат берсеңіздер, онда мен қазір таңғы эфирдің ажарын ашқанға қырғыздың халық әндерінен көпшілік интеллигенция сіздерде ұлы поколение муын жақсы таныған Алымқан деген әнді айтып берейін. Ал кеттік ал. Жамбыл атауыз менен Тоқтағыл атамыз ұшырында жақын адамдардан болған. Сөзі Тоқтағыл атауыздыққа. Ал кеттік. Yeah.
аргешлеп қана сайған е. Аз күнчүлүк өмүрдө жыргасаң гана болоң. Ой, алымкан. Эүде. Бәрекелде. Рахмет сизге. Энди таңда үн ачыла бермейт таңда. Мына комузда өзүмдүк эмес бүгүн. Себеби бул сапарымда мен оркестр менен ан айтасыз дегенсин, өз аспабымды алмай келип, мына бир музыканттын комузун ала коюп, кичине ыңгайсызданып турмун энди. Кемчилик болсо кечиресиздер. Биз байкаган жокпуз. Керемет, бизге унады, көрүмөндөрдүн көңүлүн чыкты деп ойлойм. Өзүмдүн таптаган атымды минбей калган сыяктуу болуп турмун го. Я, саламат ханым, энди айтып жатырбыз го, кечеде Кыргызстан президенти менен Казакстан президенти кездешти. Ол жакта да ан шыркадыңыз, я. Жалпы калай өзү негизи мамлекет башчыларынын алдында, я, ан шыркаган кандай кубалжуу деген секилди сезим болот. Ой, айланайын. Жоопкерчилик. Ал жагынан 40 жылдын жүзү болду жалаң падышалардын назарында, ошол тирүүчүлүктүн базарында дегендей. Мына буга чейин сиздердин Астана деген Орто Азияда керемет шаарды куруп салган Нурсултан агабыздын маңдайында канча ән салдык жаш кезибизде. Бул хандардын, өлкө башчылардын өзүнүн бир кудайдан берген бир сүрү да болот, касиети да болот. Бул падышалар отурган жерде биз дирилдеп каламыз. Сондай өзүбүздү бир жерге бой токтоталбай. Бул деген халыктын, Кудай Тааланын берген бир асмандан бир пайгамбар деп сүйлөйбүз го. Билген кишиге башчы, үйдө ата-анаңызды кандай сыйлайбыз? Мен ойлойм, мамлекет башында жүргөн адамдар дагы Кудай Тааладан келген бир улуу адамдар го. Сүртөп кетебиз. Толкунданып атып чыктык кече. Канча жыл өнөр көрсөтүп жүрсөңүздөр де кобалжып кетебиз. Сондай. Сондай. Ол адамдардын касиети бөлөк. Ие. Ол калктын ичинен бир кылымда бир касырда бир миң адамдан бирөө чыгады го. Аман болушсун мамлекет башчылар. Мына сиздерде жакында шайлоо өтүп атыптыр. Касым Жомарт Кемелұлы Токаев мырзаны өтө кыргыз эли сүйөбүз, сыйлайбыз. Интеллигент, интеллекти бийик адам го. Эрудициясы күчтүү, көп тил билген. Саламат ханым, рахмет сизге. Энди жаңа сиз сухбат барысында айтып калдыңыз, казак элинин жалпы акындарын сүйүп окуймун деп. Я, кай акынын жалпы өзүңүзгө жаныңызга жакын бир акынын анын болсун, ан эмес өлең болсун, поэзия болсун окуп берсеңиз. Мына күчтүү акындардан адегенде мен биринчи Мукагали Макатаевка ашык болдум. Онун Отаным деген бир керемет аны бар экен. Отан дегенде маганасын үч сөз менен келиштирип салган. Менин үч байлыгым бар. Ол менин халкым, ол менин тилим, ол менин отаным, мекеним. Ол болмаса мен эшиким эмесмин деген. Кандай керемет жазган, э? Ол Мукагали менен ауырып жүрсөм баягы жылдарда. Анан тетиги Фариза Оңгарсынова апайымызды таптым. Мен өзү бала кезимден китепке жакын эдим, расын айтайын. Сонун ичинен түркү дүйнөсүнөн мен казак адебиетин мындай түсүнөм, оңой окуймун. Одан келе жатып анан Абайдын 38 кара сөзүнөн баштап Абайды абдан жатып алып окудум. Ия, керемет кой. Энди Абай атабыз бизге мынау түрк алемине айтып кеткен. Агыбызды ак, карабызды кара кылып көзүңдү ач, оян деп, э? Ошон үчүн Абай атабыз ол уя деп айтсам да болот. Данышман киши болгон окшойт да. Андан бери келатып эле анан сиздердин акындар өтө күчтүү. Мына бул Маңгыстау жагында Светкали Нуржан деген акын бар. Төйүп
керемет ақына. Бір көз ашық адамдай жазатты бәрінше. Анан келеді білінен қалқаман сәрінде тауып алдым мен. Өмір философиясын керемет жазат екен бұл ақын. Анан ақберен елгезек деген өзінше бір башқа ақын екен бұл. Е, мынау соңғы ковидтің ұшырында жай мен интернеттен тауып аламын ғой. Инстаграмға кірсем, ақберен елгезек елім аман болса екен, жұртым аман болса екен. Адам түгіл шөпменен жандықтардың ауырғанын көрсем, жаным ауырайды деп керемет ән жазды бұл жігіт. Мен оған өзім музыка жаздым. Сіздердің әдебиетменен іштей терең танышып тұрамын. Себебі қазақ тілі ширин, қазақ тілі сөзі бай. Сіздер бүткіл мұны араб тілі бай деп қойыңыз ғой. Арабтан кейін еле түркі дүниесінде қазақ елі мынандай, мынау менің сөзім, бұл сенің сөзің деп бардық мұсылман түрк дүниесінің сөздерінің, гүлдерінің, бүрлерінің жинағанда сіздер сөз байлығыңыздар керемет. Рахмет. Сондықтан да қазақ әдебиетін сүйемін. Сол бір әдемі шығарма оқып берсеңіз бізге. Өзіңді. Оқып беріп емес, өзіңді қалқаман сәріндің бұл өмір деген әнін біраз қысқа айтсам бола ма? Жақсы. Көктем жашыл жазды күз екен біз томшығып көздің аққан тамшы жасқай бір күн еріп кетер мұз екен біз шығып көзден тамған ыстық жасқай кез келсе еріп кетші мұз екен біз бір күн еріп кете келді. Дауысыңыз қандай керемет. Енді қысқа қайырдым иә. Әрине, еріксіз денеміз елжіреп кетті шынымды айтайын. Рахмет келгеніңізге. Бүгін бізде қонақта болған Саламат Садықова Қырғыз Республикасының халық әртісі, әнші. Бүгін концерт болады. Елорда тұрғындары, қонақтары келіңіздер, көріңіздер сол концертте жолға. Рахмет келгеніңізге. Я, бауырлас қырғыз халқының өнері өркендеп дами берсін. Рахмет келгеніңізге. Алдағы қазір құрметті көрермен, Хабар арнасында жарнама. Қайырлы таң, құрметті көрермен, эфирде Оян таңғы хабары. Біз әрі қарай жалғастырамыз қызықты, маңызды, мәнді, өмірге керекті ақпараттарды сіздерге ұсынамыз. Құдай берген, неліктен? Неліктен, өткені біз хабар телеарнасында тек қана көрермендер үшін жұмыс істейміз.
Я менің айтпағым неліктен айдар, ол жалқаудың ертеңі бітпес деген сөз бар қазақта. Ертеңге қалдыру әдет пе, дерт пе. Қанша тұрса да еш нәрсені уақытлы тындырмайтын адам өзгере алама. Неліктен біз ертеңге қалдырамыз шаруаларды. Тілшіміз Қаракөз осы сұрақтарға жауап іздеп материал дайындады. Бірге тамашалайық. Жүзуге жазылу керек еді. Арқам құрыс. Мә, маникюрге де хабарласу керек екен. Ертең хабарласпасам бәріне осы. Ең бастысы мен ағылшынды әлі бастамаппын. Анау алдыңғы екеуін қайдым. Ағылшын тілін бастайым дегеніңе бір жыл болды. Міне ертең бастайым, міне дүйсенбі бастайым. Қашан ашасың ағылшын тілінің кітабының бетін? Неліктен мен осы бәрін ертең қалдыра берем? Неліктен біз осы бәрін ертеңге ысырып тастай береміз? Ысырып қою әдетпен қалыптасқан бір дерт. Оған ең кінәлі нәрселер бізде дедлайн деген жаман түсінік. Істеу күні деген бар ғой. Жұмысы қашан четвергке? А, окей, бүгінде пандемия. Үш күн бар ғой деген сияқты. Бұл дедлайндар негізі адамды ең көп прокрастинация деп айтады. Прокрастинацияға апаратын нәрсе. Демек, прокрастинация жалқаулықтың жемісі емес, психологиялық мәселе. Әлемде 5 адамның бірі прокрастинатор екен. Сонда істі кейінге қалдыру, шаруаны тақалғанда тындыру әдетіне кімдер бейім келеді? Соны ашып алайық. Алдымен кішкентай жұмыстар істеп тастайын, алдымен жағдай жасай алайын, алдымен ортаны дайындап алайын. Бірақ любой жұмыспен айналса, тек қана астанада істеу керек жұмыс істемейді. Яғни бұл ауыр жұмыстан, қиын жұмыстан қорқатын адамдардың психологиясы. Айтпақшы сенің осы YouTube каналың қайда? Қашан ашасың? Қазір мына ойынды ойнап болайық сосын келейін. Күнде сөйтіп айтасың ғой. Сенбейтін болдық қой. Сол YouTube канал ашу үшінше маған камера керек, свет керек, штатив керек. Оның бәрін ана беріктен алу керек. Бәрі әдемі болу керек қой, менің ойымдағыдай болса деймін да мен. Перфекционистсің ғой сен ше. Ол негізінде жақсы былай. Бірақ әттеген айы бар да. Синдром отличника, перфекционистер, қорқақ адамдар, олар ойланады, толғанады, зерттейді, ізденеді, жасайды, үйтеді, жоқ, мынау қиын екен, рисктер көп екен, экосистемаға қояйын деген сияқты көп жағдайларда өте күшті керемет идеялардан бас тартады. Хотя просто істеу керек. Мына джинганы құрастырып отырғаныңа қанша сағат болды? Енді қараса енді біреу андай, біреу мындай, мынаның түрі басқаша фигурасы. Бәрібір емес пе? Сен осы болмашы дүниеге қадалып қалатын жаман сосын кейін ісің өнбейді. Негізінде перфекционистердің барлығына айтатын менің бір кеңесім, ісің өнімді болу үшін қағазға жазып ал. Ішінен маңыздысын түртіп ал, бірінші маңыздысын атқар. Одан кейін асығыстауын деген атқар. Жалпы сосын қиыннан жеңілге қарай істерді, шаруаларды шешуді, істеуді әдетке айналдыру керек. Жаңа әдет өздігінен қалыптаспайды. Жаңа әдет қалыптастыру үшін ескі әдеттен арылу керек. Кейінге қалдыруды қоюым керек. Ең қарапайым, мысалға сізге бір тапсырма берілді, оны орындау үшін бір апта бар ма? Обычно сіз 6-шы күн істедіңіз ба? Енді 3-шы күн істеп көріңіз. Дереу бүгін істеп кетпеуіңіз мүмкін. 2 күн бұрын істеймін. О, нормально болады болады екен. 3 күн бұрын істеймін. 4 күн бұрын істеймін. Уақытылы істеймін да бір апта бойы спокойно жүремін. Әй, осындай кезде күйзелісің туралы, ішкі күйзелісің туралы ұмытып кетесің, е? Осындай әпедемі көңілгеді бұзасың ғой, қайдағы жоқ. Айтпасқа болмайды ғой. Себебі күйзеліс шын мәнінде сені осы өмірден ләззат алуға мүмкіндік бермейді. Сенің жайыңды ойлап тұрмын ғой мен. Енді мақсатым барына бар айқын, бірақ оны орындайын десем күнде бірдеңе шығады ғой, сосын ертеңге қалып қоя береді. Бәрі дұрыс. Мен саған дұрыс емес деп тұрған жоқпын, бірақ енді үлкен сол мақсатыңа жету үшін белгілі бір қадамдарды қабылдауың керек, қолға алуың керек. Мысалы, үлкен тортты сен бір асап жеп қоймайсың ғой. Сол сияқты бірнеше бөліктерге, қадамдарға бөліп жәймендеп жетесің үлкен мақсатыңа. Шынымен де бөліп тастау керек екен, оны қолға алатын екен. Мына кеңесің дұрыс. Қайырлы таң, құрметті көрермен, эфирде Оян таңғы хабары, Құдайберген, Жұлдыз. Біз сіздермен бірге 3 сағат бойы қызықты таңды ақпараттар. Иә, соңғы уақытта негізі спорт саласы жайында әңгіме қозғағым келіп отыр. Үлкен теннис.
расми дамып келеді, иә. Үлкен дулыға сайысында қазақстандық спортшы жеңіске жетті. Елордада ATP жарысы өтті, Новак Джокович келді деген секілді, Медведев келді деген секілді. Осымен қатар үстел теннисі де дамып келеді расымен. Енді мемлекет басшысы да үстел теннисін жақсы ойнайтын білесіздер. Президенттің хобби жалпы еліміздегі көптеген жастарға спорттың бұл түрмен айналысуға қызығушылығын оятты. Кәсіби аренада да ел абыройын асқақтатып жүрген Рио мен Токиоға барып келген Кирилл Герасименко көпшілік таниды оны. Ендігі кезекте жас өрендер олимпиаданы бағындырамыз дейді. Бұлай деуімізге себеп бар. Қарағандыда ең жас спорт шебері дәрежесін алған спортшы тұрады. Алан Құрманғалиев 12 жасында бұл дәрежеге қол жеткізді. Бір жылда 12-19 сайыста жүлде алған екендікті. Мұндай жастылан біздің назарымыздан тыс қалмады енді. Қарағандыға біздің түсірілім тобы, біз барып келдік. Алан Құрманғалиевпен таныстық. Құрметті көрермен, балаларыңызды қасыңызға алыңыздар. 12-15 жастағы спорт шебері сіздің балаңызға да бір мотивация болар. Көрейік. Көрейік. Мне 15 лет, я играю в настольный теннис. Чемпионаттың ең жас ойыншысы Алан Құрманғалиев. Алан Құрманғалиев адал тердің ақысы жеңсе екенін жақсы біледі. На бокс вообще хотел изначально пойти, то есть. Алғашында боксқа барғым келді. Атам барлық жаттықтырушыларды танитын. Боксшы болуға дайын едім. Бірақ онда тек 9 жастан бастап қабылдайтын болып шықты. Бұл кезде менің жасым 7-де. Ал үстел теннисі бокспен байланысты ғой. Әрдайым қозғалыстасың. Сонымен тенниске бірінші жаттығуыма келдім. Қатты ұнады. 8 жыл өтті, әлі де бұл спорт қызық. По сей день до сих пор хожу, то есть 8 лет уже. Да, помню. Алғашқы жарысым есімде. Бір жыл дайындықтан кейін алтын күз турниріне бардым. Бірінші күні барлығын жеңіп шықтым. Екінші күні де қиын болмады. Финалға шықтым. Кеше болған сияқты әлі есімде жеңіп шықтым. Алғашқы жарысым алғашқы алтын медаль бірден бұйырды. Үйге келіп бірден төрге іліп қойдым. Сол жерге барлық медальдарымды іліп қоятын болдым. Міне, до сих пор вешаю свои медали. Абыроймен ұтыла аламын, бірақ ұнамайды. Жаттығу жасаймын, еңбектенемін, жеңілсем қатты ашуланамын. Стадион Шахтер. Шахтер стадионы. Біздің дайындалатын жеріміз трибунаның астында еді. Алты үстел бар, киінетін бөлме бар, болды. Бұл жерді еске алып тұрамын, сағынамын. Ұзақ уақыт сонда болдық. Лет 13 провели в этом зале. Чемпионат Казахстана уже в Караганде проходил на Шахтере. Казахстан чемпионат өтті. Шахтер стадионда 2004 жылдар аралығында. Мен ғана 10 жастамын, қарсыластарының жасы 13-14 еді. Финалға шығып бір клубта дайындалатын танысымен кездестім. Есеп 10-2 болған еді. Оның пайдасына барлығы қарсыласым жеңіске жетеді деп ойлады. Сонымен бір мезетте бір ұпай алдым, екіншісін алдым. Ол қателесе бастады. Сонымен жеңіске жеттім. Осы сәтте үстел теннисін тастамау керек екен түсіндім. Қолымнан келеді екен. Кочеги пошли. С 9
10 до 11.15. Таңғы 10-нан бастап, 2 сағат үстелде жаттығамыз. Кейін жаттығы залына барамыз. Бұл шығеттерді айтамыз. Үстел кейінде дәл осындай жаттығы бар. Сонымен күнде 4-5 сағат үстелде теннис ойнаймыз. Жаттығамыз. Сағы где-то 4-5, где-то так. This competition is Alan Kurmangaliyev. Kono contestu no shousha wa Alan Kurmangaliyev desu. Через 5 лет, короче, стоять, в тройку выйти на Олимпиаду. 5 жылдан кейінгі мақсат Олимпиадада үштікке ену. Әлемдік рейтингте топ-5-тің қатарында болу. Әлем чемпионатының финалында ойнағым келеді. На чемпионате мира тоже хочу в финале играть на чемпионате мира, то есть. Мен осында барымды салып жаттығы жасасам, жарыстарда жақсы ойнаймын. Оны білемін. Қазір жұмыс істемесем, не үшін мұнда келдім? Қолымда қалтама салып босқа тұру үшін бе? Немесе жаттықты үшін бе? Жоқ, мен өзім үшін жаттығам. Нәтиже көрсету үшін. Өзіме дәлелдеу үшін. Менің қолымнан келеді. То, что я могу, то, что я умею. Через 5 лет. 5 жылдан соң мұнда болғым келеді. Менің суретім осында ілініп тұру керек. 5 лет. Өлең демекші, ән демекші. Осына кішкентай бөпелерді көрген кезде әрине ән тыңдағым келеді. Біздің хабар арнасында кавер шоу жобасынан Мұхтар Ханзада бір тамшы жас. Келесі аптаға дейін сіздермен қош, сау, саламатта дейміз. Сенбі, жексенбі, жақсылап демалу алыңыздар. Дүйсенбі сіздерді осында күтеміз. Жалпы тәннің сұлулығының ең-ең шипалы дәрісі ол сергектік және жайдарман керемет көңілкей. Сондықтан біз сіздерге жайдарман керемет көңілкей сыйлай алдық деп ойлаймыз. Бүгінгі күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Біз тек қана дүйсенбі күнге дейін ғана қоштасамыз. Сау болыңыздар. Демалыстарыңыз сәтті өтсін. Оянда хабарды болсын.